Что там, жігітжалар? Қалайсыздар, амансыздар ма? Так, ну жайғасып болдым жігіттер. Ну жаңа жайғасып ғой, ойба. Так, что там? Ал басайық. Бармыз ба? Бұны қарап жүрейікші, екен шанс бар ма? Или сумма кете ма? Ебай. Так, 38, ну нормально. Жетки, жеге. 9% Қарпақстан, ал Қазақстанда бар, Өзбекстанда бар, Түркия, Қазақстан, Қарпақстан басым көпшілігі себебі Қарпақстандамыз ба? Что там? Мынау басылып алдық стримді. Ал. Ну, статистиканы нормально. Даусым қалай? Даусым сағыз. Енді тек матч таласылау қалды, ә? Жиналдық па? Ал. Уақытларын қарап жіберейік. Нормально. Так. Так. Ебать, бүгін кеш басталып жетіппіз ғой, ә? Жігіттер, уақыт зуылдап өтеді ғой. Отвечаю, это ерте ламас деген бар ғой. Кеш қалып кетіп па? Что там, жеге? Давайте. Но бірігіп, лайклар саны жігіттер 50-мен бастайықса бүгінгі матчта. Ну, кешік қалып па? Ну, кешегідей жігіттер, ну, лайк сұрамаймын одан кейін. Ну, ойын қызады, е? Нормально кетті ғой кеше. Давайте, лайклар саны 50-ге еткіземіз. Что там? Ну, игроклар тайын барлық басқа елдердің жігіттер. Тек өзімізде бірігу қалды бұғана. Ну, басқа елдерге арамыз деп тұрып, басқа елдердің өздері келіп отыр ғой, уже. Ну, өздері келген жақсы бізге, өзіміздің стримде тұрғанымыз жақсы ғой, одан көрі. Басқа жақта стримін қарағаннан көрі. Қарпақша стримді өсіріп болғанда. Не керек бізге? Уақыт болды да, уақыт болды жігіттер. Давайте. Мен сіздерде ұлыма тоқтатпай, бір қанша матч до конца, до утра жібереміз, я буткемп до конца. ТДМ ойынтылар, ТДМ ана, мәселен, азы Түркиян командалар бар ғой, солармен ТДМ қойып беремін Қарпақстан командалар. Қазақстанның командалары болса, Қазақстанның командаларымен өзімізді құтырып отқан командалар бар ма? Көреміз, ТДМ-де көреміз, буткемпте көреміз, ну кеше жаттайым көрдік қой. Оу режимде көрдік ойнап. Ну, до конца жібереміз. Отвечаю жігіттер, ну одан кейін азыр 50 лайк басса жинап алсақ, ну рекке шығамыз жігіттер кешегіде. 3 ағайын болдық па? 3 ағайын болсақ, уже қазіргі матч 50 мусымен басталу керек. Ебать, 3000. О, қазіргі матчқа жігіттер 50 мусом пұл қойылады. Конкретно, скриншотыңызбен шығасыздар, ә? Мен сіздерге 50 мусом тастап беремін. Жігіттер. Амундары тұмал маңға таныс па? Ойбай, көп қой, амундары барлығы таныс па? Маңға таныс па деген қалай кетті? Амундары да анда маңғытта, как будто бір адам тұратындай, ә? Атырастар. Давайте жігіттер, қазіргі матчқа 50 мусом. Себебі, әр ағайынымызда, сондай принцип бар, білесіздер ме жігіттер? Әр 100 ағайында, ну, сондай сумма қойылатығын еді, білесеңіздер. 3000 ағайын болыппыз ғой, еба. Өсу тез жігіттер, көрдіңдер ме? Но камбек қылдық қой, айттым ғой сонша. Осы камбекте бірақ жаман болады жігіттер деп. Ну, 7-8 сағаттан стрем жігіттер айтылым. Бүгін обедте зордан тұрдым ал жігіттер ұйқыда. Серьезно, бұны. Қазірде мен качествоға қарап отқан жоқпын, расы. Ну, скоро качествоға да қараймыз. Қазірде тек қанша уақыт стрим қылуға қарап отқан. Ну, сол үшін шаршап қойып 7-8 сағат. Ұсаққа не стрим, ондай стрим қылып көрмедім жігіттер. Но, все 3-ші күн ба? 3-ші күн, 4-ші күн ба? До конца сондай нагрузка беріп отқаным. Сіздердің арқаңызда ғой жігіттер, поддержка болса қаяқтан уже жалығып кетеді ғой адам 2-3 сағаттың өзін. Давайте 50 лайк қыламыз и сразу матч топ-1 МВП 50 мусом. Топ-1 МВП-ға 50 мусом беремін, ол қайтып бөлісіп орады, келіседі, короче. Ассалаумағалейкум, брат. Уалейкум ассалам, Атабек Ташкенбаев. Что там? Қайсы командар бар? Қане көрейік.
Что там, қайсы команда бізде? Поддержка. Қай жақтан поддержка болған? Қарақалпақстан, Қазақстан 9% бар екен, бізде, Өзбекстан 12%, Түркия 3%, Қарақалпақстан 76% жігіттер. Өзіңіздің орныңызды көрсеңіз болады. Мұрат, ашсаң аш. Ашпаймын ғой. Қырықтан болса? Сонда келіп қалады, иә. Давайте, жігіттер. От душинан келіп қолдап отқандар бар. Рахмет, жігіттер. Прямо ғой. Давайте, жиге. 50 лайк деген ма жігіттер? Старт, ну одан кейін лайк сұрамаймын еще. Әзіргі матч призовой 3 ағайын болғанымыз үшін. Мына қазір жігіттер, бүгін кеш бастадық. Так, 12-не аралықта сіздермен бірге активімізді көтеріп алсақ болды, ар жағына. Жігіттер, до концасымен до утра жібереміз. Соған шегіп жігіттер, бірге стримді тарқатсақ оға да зор болатын жігіттер. Нормальный превью и күндегі видеороликтер, файтлар, өзіңіз жігіттер монтаждап өзіңізді көрсететін уақыт келді. Маған тастаңыз жігіттер. Это телеграмда білесіздер? Бейтпа. Комментатор өзімнің личкам бар. Сол жаққа тастаң, нормальный файтларыңыз, ойындарыңыз көріп, өзіңіз записывать етеміз мына жақтан. Мына минутта файт қылдым, мына минутта апер десеңіз, аперемін жігіттер. Ешқандай сөзсіз. Кеттік, 50 лайк болады, сразу старт жігіттер. Уже балалар тайын тұрыпты. Түркиядан 3 команда тайын тұр жігіттер. Қазіргі матч, призовой, одан бөлек призовойлар бар. Бірақ қазіргі матчқа топ 1 МВП 50 мың сом. Тайынсыздар ма? Кеттік, 50 лайк болса болды. 41 лайк, от души. 9 ғана лайк қалды. Сразу ашаман жігіттер. Файт болды. Файт қылыншы ше, ойын сіздер үшін ғой жесе. Файт қылайық деген қалай кетті? Лайк, бірінші лайк. 43 жігіттер, от души. Еба, мені телефонларын барып келіп, жинап келіп лайк басатылар бар, от души жігіттер. Тезірек басайықшы, уақыт кетіп бара тұрғы деп. Білемін ғой жігіттер, айырмасы қой. Біреулер бар, ойбай бастық қой деп жарыс алады. Қылдығамыз істемейді. 47, еба, құтырып атыр ғой біздердің балалар. Жігіттер, өзім до конца тау тұра стрим болатын болайын, энергетиканы ашып. До конца тайырнап отыр. Ойын болады, жігіттер. Міне ғой, ойын басы жапсы. 49 лайк. 49 ба? 1 лайк, жігіттер. Сразу кеттік, мен сразу ашамын. 50 болсын, сразу. 49 қазір. 50 болса артық сөз сөйлемеймін. Bir лайк жігіттер, контур болады. Бар ма, бірақ? Жақсы. Что там? Өзбекстан 11%. Марсия Өзбекстан. Біздердің практикам Өзбекстан. Өзбекстан қамай кешеді, Меніңше, Қазақстан, Өзбекстан, Түркия, Қарақалпақстан. Сол 4 миллет шығар, басқа миллет жазуым шарт емес шығар, ана жерге. 78% Қарақалпақстан. Болды, сөйлемейміз. Праққа кеттік, let's go. Ответча. Айттым ғой. Таймыз ба? Жеге. Топ 1 МВП 50 мың сом. Себебі 3 ағайын болды жігіттер. Жуап сіздермен. Кеттік. Let's go. Жігіттер, енді бір матч үшін 50 мың сом нормальный ғой, кейінгі матчларға мәселесі қоя береміз. 480, 27. Праг кеттік. Праг, бірінші матч. Кеш бастасақ та жігіттер. От души күтіп тұрған баршаға рахмет. Айде. Праг бірінші матч айде. 480, 27. Пароль. 1, старт. 20. Уақытына алдын толады, білесіздер ғой, жеге. Уже формамызға келдік. Бірақ нөмірні мақпын. Осы бәрібір өзбек Қарақалпақ қаны бір. Ешқандай. Озат қосылмаймын. Қанды кеп араластырып жүрген сөйлеп тұр.
Так. Фу, давайте уже матч Ласланда. Анализ қылып көрді ма, брат? Анадан сұрасайшы енді Русланнан. Анализ қылып көргенде. Жігіттер, от души лайк. Мен 50 лайк сұрамын, 52 қылып жіберген ғой балалар. Ба. Өйтіп албырап қалсын жігіттер. Албырап қаламын. Өйтіп көп лайк баса берме жігіттер. Ондай көп лайк көрмегенбіз ғой жігіттер біздер. Ойбай, 53 лайк болып кетті жігіттер. Ну, 50 лайк жетеді деймін. Ойбай. Топ 1 MVP. MVP деген жігіттер ең жақсы игрок деген андай. Ақырында, ойын ақырында айгелі қояды жігіттер. Біреулер бар от души жігіттер. Ну, призовой это қызық емес. Поддержка үшін келетілер бар, от души лайк басып кетейінші, болды, одан кейін істеп кете берді. Бір күн айтып, біздерден поддержка болады ғой деп. Не қылады, білемін. Менің друзьям толып жатырды ғой жігіттер, қалай босатамын? 92 игрок жігіттер, но друзья қабылдамай жатқанларға жігіттер, кешіріңдер, ПП-ға 20-ға кірсеңіздер, мен сіздерді сразу тауып алып өзім друзьяда істеймін жігіттер. Өлмей тұрған болсам, 10 болсын 3-ке, рахмет жігіттер. Үшім ағайын болғанымыз үшін сразу 50 болсам, болмаса юци аласыр 355 юци. Көрасау жігіттер, но юциға қымбат кетті, ол біздегі каприка сіздерге сол бағада қалды. Брат, машина қанша өтпей отырса 5 минут өтсе. Давайте кет. Кет. Ойбай, лайкты деген күнбірлет отыр ғой. Душе, ассаламалейкум, алейкум ассалам. Оның болсын Тайгер бабажем, рахмет. Рахмет сіздер. Байқа. Енді маған жігіттер, маған өкпелемең. Бір күн кірмей қалғандарды кекетемін. Да, мына жерде бірден деп тұрса, мен оны удалить етемін деген жігіттер, кешіріңдер мені. Себебі конкуренция күшті балаларға. Сонда сол кезде мен друзьяға барлық адамды қабылдай алады екенмін, маман, кешір мені. Сол кезде барлық адамды друзьяға қабылдай алады екенмін. Но бірден деген ана жерде шығып тұрса, мен сразу удалить етемін, жігіттер. Бізге активтер қой, ол да талап па? Давайте. Біздің фон бейғыз жігіттер. Жігіттер, себебі күнде 50-60 адам келіп отырыпты. Мен кеше қабылдағаннан кейін 30 адам келген уже. Міне жігіттер, 8 адам удалить еттім. Бір күн деген болса, сразу удалейін. Былай болса, рахмет, қайда тұрады деді, қалай көрдің? Қалай көрдің өзінде ма жігіттер? Үлкесі көңіл айтты, да. Жігіттер, душе. Үлкес. Ағай туысқанымен лайк басады жігіттер. 59! Еба. Аха. Жігіттер көрінер ға. Тың етіп лайк басады. Таулап. ПП-ем тоста жерін жігіттер, но таңға дейін бірсіп болу керек. Так. Так, жеге жетсе кейбірақ өше, анау фамили, что там? Қайсы кланда екендеріңіздер жігіттер айтып қойсаңыздар, мен сол кланға әтібар беріп бастаймын. Себебі сол клан маған лайк болып басып қоймады. Ну, маған лайк керек жігіттер. Қазіргі моментте осы серьезно айтамын. Так, 9% Өзбекстан, 9% Қазақстан, 2% Түркия. Түркия, что там? Әтібар беріп отпан ғой, Түркия.
Ойында көрсетеміз деп тұр Түркия. Так. Түркия жігіттері ойында уже. Да. Так. Лайк басқан. Қазақстан деген кім барады? Қазақстан деген Қазақстан. Ну это өзіміздегі ішімізде болсын, басқа жақта болсын. Қазақстан деп көріп отпан жігіттер. Қайсы елден көбірек екенді? Өзім солай көріп отпан жігіттер. Арасында сондай дауыс жинап көру керек қой. Көрейік қане, ішімізде қалай. Жігіттер көріп отырсыздар ғой, мынау бір күн кірмей қалған болса. Ойбай, вообще так. 2 күн болса удалить етемін бұл. Таза поколениедегі қарақалпақтардан көру керек қой мына ішінде, Не, адам. Мені жалғыз ойлап жүргендер өздеріңіз жалғыз сұрап қалмаңдар. Ассалаумағалейкум. Өлтіріп тұр мынау. Мынауды айт. Жотам жеге. Он адам қабылдай алмадым. 14-ші слот неге 20 слот не болды? Лагер, мені кешір, это командасы бар ғой. Неге 20-ға жасалса? Let's go, let's go. 61 лайк, от души, жігіттер, жеге. Сіздердің қолданыстан одан да көбірек лайк басып береді жігіттер. Ну, давайте, тұрып жіберейік. Еба. Ойбай. Кеттік. 2 минут қалды. I'm doing Kobe numbers, no fight. Fight for the greatest, dead or alive. Hey, me and the unit, me talking it out. I know that you hear me, man, I make you proud. The rest of the world, straight from the south. So repping the west, I was never around. We can't do moving to different towns. Just like me switching to different right now. I'm doing Kobe numbers, no fight. Fight for the greatest, dead or alive. Hey, me and the unit, me talking it out. I know that you hear me, man, I make you proud. The rest of the world, straight from the south. So repping the west, I was never around. We can't do moving to different towns. Just like me switching to different right now.
Too many things have been given to me. Zero complaints, I've been living in ease. Not from the job, but the nigga is great. He living, hell I in the state. Too many things have been given to me. Zero complaints, I've been living in ease. Not from the job, but the nigga is great. He living, hell I in the state. I'm doing Kobe numbers, no fight. Fight for the greatest, dead or alive. Hey, me and the unit been talking it out. I know that you hear me, man, I make you proud. To the rest of the world, straight from the south. So rep in the west, I was never around. We came to move into different towns. Just like me switching to different sounds. I'm doing Kobe numbers, no fight. Fight for the greatest, dead or alive. Hey, me and the unit been talking it out. I know that you hear me, man, I make you proud. To the rest of the world, straight from the south. So rep in the west, I was never around. We came to move into different towns. Just like me switching to different sounds. I'm doing Kobe numbers, no fight. Fight for the greatest, dead or alive. Hey, me and the unit been talking it out. I know that you hear me, man, I make you proud. To the rest of the world, straight from the south. So rep in the west, I was never around. We came to move into different towns. Just like me switching to different sounds. Так, жиге. Что-то, кетпе, матч басында. Ну, жігіттер, мына жақта ссылка бар, кіріп, бұл жақта ham поддержка беріп жіберейік, мынау Қарақалпақстан баласы. Это себя практика ойнап жатқан. Кім ана жігіттер, кім? Давайте стримді поддержка береміз. Ну, 97, 98 игрок. Ну, бастауымыз керек, уақыт кетіп жатыпты. Ну, сіздерден енді лайк сұрамаймын. Ал душина лайк басатқандар бар. Рахмет. Өзі Қарақалпақстан деген көрсетулер бар. Ну, солардан поддержка. Ішімнен күтемін ғой. Поддержканы аяқ жүреді. Ну, кеттік жете. Бәршеге, үміт ал. Let's go. Так. Жігіттер, мен контактымда 300 адам болса, соның 100-ден көп онлайн ғой. Дәл момент практың өзінде. Ну, друзья, так, друзьяны шақырсам, топ қалатындай дәрежеге келдік жігіттер. Ну, бірақ это ютубтан көргеніңіз қалай жігіттер. Әмбеге тең болсын. Но ютубта көтерімізген поддержка болады жігіттер. Ну, басқа елдерден бекінгі келіп болды. Ойбай, алатын қараш. Жеге. Қырат неге лоббида шығарып жібердіңіз? Мен ешкім шығармадым ғой. Fire. Мен ешкім шығармадым. Кімді шығардың? Қатарыстар, Жеге. Ай, сарам. Мен ешкім шығармадым ғой. Так, дұршыге. Эту интеграцию. Let's go. Ля. Так, рак. Еще. Ладно.
Так, кто там? Мені шығарып жіберді деп шықты. Иә ғой жігіттер, ешкім шығармады ғой. Но стримде бар. Барлық. Шығарып кетсеңіздер. Ой, барма, баршаңызды жақсы көремін деп жатыр. Зеро маған қызықтап тұрды па, не істеп Зеро? Лавер ма еді ол? Лавер? Болды. Лавер, это сен біреудің слотына тұрып алғансың маған. Мені кешір, Но, бірге стрим көреміз, ке. Қайсы команданы қойып берейін? Сен айтқан қылама, сол наблюдение бірінші. Смело айтып. Қайсы команда? Сен біреудің слотына тұрып алғансың. Сезан, не қайын деген? Сезан командасы бар, да? Да, лавер это шығарған білемін. Тек лаверді ғана шығардым. Сен екен ба? Өлмей қалдым ба? Почек. Қарапайым бар екен. Да, просто спеть уже. Только ютланда уже. Хоть. Но. Фарк геймес. От души. Fire Dog от души. Түсінген ашы, рахмет. Таналды ма? Мен кейіп күлтіні. Да, үйректер бар ма суда? Түсінбеттім. Мен ивентке қой жібердім ба? Ивент емес па? Солай өзгертілген, да? Nexus, Legend, Rush, Samurai, KX. Кета, где я? Друзья, аласың ба? Аламын ғой, Асқар Кенжебаев. Друзья, алайын ба деген қалай кетті? Мен саған друзья тастадым ба? Алама, друзья. ПП-ға 20, топ 20-ға кір, алып тұр, аламан. И күнде пракқа өзім шақыратын болған. Друзья, өзім тастаймын. Табезет соғызам болады. Келесікі, топ 20-ға кіріп берма ПП-ға. Асқар, братан. It's perfect. Томи, YouTube. Окей. Міне ID тастадым, ме? Топ 20-ға кірсең, өзім тастаймын, друзья, саған. Сөйтіп айтып жүресің, ридба өз тастады. Дружба, тастамаймын. Сен маған тастаймын. Сен маған ПП тастап қой, мен саған дружба тастаймын ғой. Сол ID-ға. Топ 20-ға кірдім, қара де. Мен аза стримнен кейін сразу қараймын. Шейх. Соло, флекс. Yes, perfect. Апачи, топ, full track. 17-ші команда. Ставишо, Enix. Night, Nurse. Бро, Green, Pencil. Барлығы бар. Давайте.
Night and loss. Oh, yeah, price. Неше білмеймін тастап көріп топ 20-ға рейтинг бар ғой вообще топ 20-ға кіріп бер маған болды өзім тастаймын так альфа to them уже файтқа жақын бізге қызық марутлерді алып береді қазір альфа ойбай дракон ұстап қалшы альфа ойбай ешкім шықпады так Литер 40 Let's go. екі аккаунт бар, екі ойыннан тастасам болады ма? Болады. Екі ойыннан топ 20-ға кіріп, екі ойыннан мен друзья тастаймын. Өзім тастаймын, друзья, иә. Мынандай аккаунтыма друзья, папа тастап, и друзья тастадым десең, болды. Убай, альфа. Апачи. Еба. Молодец. И... Дәулет. Юз саласың ба? Юз? Яқ, юз салмаймын. Вот, РП тарқатынса, чатта актив беріңдер. Давай. Актив болын жейді. Ну, нормально. Өргім бар, жанр жүреді активті. Ну, ертесен жоқ. Сол үшін да модер аз бізде жетер. Сол үшін да модер. Ну, модер именно бізде де конкуренция. Күшті. Конкретно это модер жоқ бізде. Көп затларын тоқтыратын модер бар адамға. Сіздерге жігіттер модер болдың жолдарын үйретейін бе? Мынандай ғой. Сіздерге не жігіттер? Мынандай. Бір, как сұндайда 15-ке шейін бассаңыздар, сұндай команда өзі бұйрық беріп, өзі бот тастайды. Бот сұндай заттарды тастап отырады жігіттер. Үндеуді басасыз, цифра жазасыз 15-ке шейін. Қандай да бір цифра жазың, өзі бот инфо тастап отырады. Let's go. Шайх. Green pencil. Ра. Одан жетер бізде ең арзан, ең сенімді, ең берекелі бізде. Актив болсам, әрпі көресің ба? Әрпі беремін актив. Ол ғана. Жалып кететін ғой актив. Ондай дымдар әрпі. Оказывается, актив болған жоқ. Әрпі сөйді айлауыз. Так. Ну, біздер стрімге осы ақырғы 4-5 күнікте барымызды беріп, стрімге кіріп атпыз. Ну, Түркия жер. Юлқар ұшы жерде. Сезамен бірге. Скилл. Сеза. Так, қатағым. Ислам. Тағымдер бар.
Let's go. Ислам. Тоді ұзақ тұрсын қошақ. Сеза. Аха, Сеза өзін оқ скиял командасын естейді. Неше күн актив болу керек? Ол білмеймін жетер. Но аяқ астынан модер ма деп жіберем мен өзі бағалап түсірді. Севара 08. Аха. Ну, тоді ұзақ. Уйбай. Минус. Тоді ұзақ. Наны жақсы ой. Жақсы ой көрсетті. Брат, топ 20 көрсек. Әрпіма, яқ. Топ 20 кірсек, топ 20 кірсеңіздер, друзья аламын. Себебі, без проблем, ешқандай сөзсіз рақларға прямо кіре бересің. Это друзьядан шақырам ғой, чтобы же кіре бересің. Но, иро адамда кіргеннен кейін, друзьямдағылар шақырып басыға. Так, сіздерге конкурс керек па? Конкурстың иті керек па? Конкурстың иті жіктеп, мына жақта. Мен сіздерге конкурс жасап беремін. Осы аккаунттың өзімізде шейхлар бар жігіттер. Осы аккаунттың топ үштілігіне кірің. Конкурс ID деп қоямын, не? Осы аккаунттың топ үштілігіне кірің. Топ үштілігіне кірген өзіне 1000 өтсе, топ 2-ге 1,5 мың, топ 1-ге 2000 өтсе. Шария 77-07 так, ойнап атқанмаса көрсет жарағын. Көрсетен жігіттер. Давайте кет. Ал, Севара 08, Ислам. Даем зон. Так. 360 топ неше деген зат олар. Ондай зат жоқ, топ 3-ке болғана жігіттер, топ 3-ке. 18 команда 51 екен қазіргі матчта жігіттер. Тіземіз зон, Ислам, Севара 08, Страйк. Ну, әзірге топ 1 МВП 50 мұсап қазіргі матчта. 360 топ 1 неше жігіттер яқ топ 3-ке шеген болған. Топ 3-ке 1000 өтсе, топ 2-ге 1,5 мың, топ 1-ге 2000 өтсе. Ломайдың бар, олейкум ассалам. Мынаны қада жіберейіз жоғарға. Өйтіп. Ислам. Ну, олар құтырып атыр өті, дәміз зон, Ислам. Ну, төртке. Нормально. Сезалар жау жіберді ғой, ева. GT. GT-NN, no rufat. Ну, вискел, кәл, найсымары. Брат, Американды көрсетім. Қазір көрсетім, ме жектер? Сондай айтып отырың, сынамайды. Но қайта-қайта айтып отырың, көрсетпен оғаны. Нок! GT. И Вайдла, Батыр Опаев, НКК, Шерзать. Наларды кімдері жектер? НКК-ны фанаттар бар ма? Аптелік ма? Да, осы аптелік. Ақшаға, ПП-ға тастасаңыздар, минусқа кірмейсіздер жаңа аккаунтқа. Топ 3-ке көрсеңіздер. Себебі, это сіздер үшін конкурс, просто так. Ана, конкурс ID деп қойған аккаунтым да, топ 3-ке кірсеңіздер 1000 өтсе, топ 2-ге кірсеңіздер 1,5 өтсе, топ 1-ге кірсеңіздер. Топ 1 2000 өтсе. Брат, 3000 подписчикпен құтылқаймын. Рахмет, жігіттер, абдуша. Сол 3000 подписчикті жуатпыз. Именно осы матчқа. Так, осы матчқа 3000 подписчик. 3000 ағайын болғанымыз үшін, не подписчик? 3000 ағайын болғанымыз үшін, бізде әр 100 ағайында 50 мың сом. Ну, сондай құны бар, ойнатылады. Сразу қойылып кетеді да, жігіттер, без проблем. И турнирге таярлық жігіттер. Так, Вайдла, Шерзат, Опаев. Бар, сырттан кіргенлер бар, жігіттер бар. Бар.
Өзбекстаннан бар, ну, айтпай кіреді. Қазақстаннан да бар. Так, Түркиядан да бар. Түркия азатайға жетіп. Это, никілер әртүрлі, сол, айыра алмайды бар. Түркілерді сөйлетейін ба, жігіттер? Матчқа кіріп. Ну, если қасасам, өтер ме екен мен? Қайдым, братан? Ақырында жинап қойғанларым бар. Именно уақытына санап, ақырында тастайтынларым бар. Шоуың болыңыз, рахмет, братан, что там? Кейінгі саламатсыздар, рахмет, кейінгі ат қалай? Кейінгі атқа не болу керек? Мейрамар болу керек. Атаман, что там? Казаки, да? Атама, қазақ кешегі емессің ба? Ислам. Выбай. Так. Значит, я включил там большой шумағай. Ну, скоро. Болды, ұшамыз енді стримге. Үнесі 8-15 стрим. Өліп қалса болады. Өліп қалғанның өзінде 7 сағат қылама, 7 сағат өтші. Қарылбақпан, брат, кеше айттым ғой, нүкісті тұрамын деп. Болды, атамын, нүкісті тұрсаң да. Ішінде Қазақстан группа бармыз ба? Кім о, өзі лидер сәлі? Да, нүкісті тұрамадыңдар ба? Рөлер қазақша сөйлеп отыр да? Американ. Болды. НКС ойдыла. НКК ойдыла, Ұлғайма шүкірлі. Кек, рахмет. Американ қандай? Қандай Американ? Это ник қандай? Дракон, Лиза. Мен таба алмай па Американды. Американды көрсетейінші. О, Американ тұдай имон осы ма? Американ деген көп менімше. Екі қазақ, екі қарылпақ бөлім ойнады. Болды. Сола ғой бәйтіп қалды. Болды. Лайк бассын ба деп дейді. Тимур, бро, Пола, Бибан. И вон. 8-ке. Бля. Запомни. Сюда. Фазылбек, мен сенің фанатыңнан, брат, неге қатынасып қалдың? Қайдан білейін? Андағы. Брат, стримді ертелі 22-ге басылды шығар ма? Бар. Шаршап қалып, зорға это восстановление болып айтыр. Адамдарға ютсе арзан ғой жіктер, біздерде білесіздер ғой. Почти ұлыма, минусқа кірсе кірік, үстіне ақша қосып болған жоқ, ұлыма жіктер. Баяғы сен алмен кетіп отып тұр ютсе алар. Өң демей сатып. Так. Дракон, саламат. Саламат, что там? Акупларда жүр ғана. Жігіттер, адушина, жігіттер, лайклар саны 100 қыл жіберек. Е? Так. Тавич, МС. О, қашағашауыз, брат. Ұлыма, брат, өзбектер қай болған. Ойнамайды демелік болды. Енді білмеймен ғой, Азизбек. Татабек Шебаев. О, қашағашауыз. Оу. Матчта тосылғаннан кейін. Но ютубта нормальный жүзініп көрсетіп болсақ, тиктокқа өтеміз. Тиктокта стрим барамыз. Полностью жекап. Жанында береміз. Үңге естерге турнир болуға, басқа елдермен араласып, бірге турнир, раки, әрме зат қылуға. Тек өзін ойлайды. Енді ғайнелер. Привет, док. 20 команда бар ма? 20 команда жоғып кетті жектер. Сезам сұрап атсам ба? Лагер. Solo Flex. Батылдаймыз. Но Сейвара дегендер жаман ойнап тұға. Малик Гәне. Не істеуі? Да, жақылап келі. Кейін карта қандай? Кейін карта жектер. Білмеймін енді. Ивент ойнаймыз ба? Где ойнаймыз? Сіздер қойын, дауысқа қоямыз қазір.
16 команда 37 еуро. Қазірде топ 1 МВП 50 мың сап. 3 мың ағайын болғанымыз үшін давайте бүгін 3 100 болып кетсек бар ғой вообще жігіттер. Но лайк канал аза болды ұмытпаңыз сол үшін. Бұл ұмытып қалуыңыз қиын. Мидамарда да 50 мың ойнатыла ма? Құдай қаласа біз аяқ астына қойып жібереміз. Одан да көп қойылуы мүмкін. Сөйтіп дайын тұрыңдар. 5 команда, 5-ші команда ма? Не істейін жігіттер? 5 Ионес бүйтіп. Валитгане. Модер берсе актив болып жігіттер. Маған это скоро жақында келді ғой. Актив болғыларға именно осы жерде что-то сөйлесіп отырмын ғой. Постоянно әңгімеңізбен. Но содан кейін кім актив, кім өзімізде актив. Стой. Сразу беріп жіберемін жігіттер. Мұндайды обязательно қарап отырамын мен. Мына жақылап келатыпты. И соның жеріне шақ тиіспейді. Ой, ДБС, давайте шакабум қылады қазір. Ай, Монах! Бұйырса ертең шариат топ 1. Брат, топ аламыз бірге. Болды. Ертең шариат топ аламыз бірге. Болды. Актив Азизбекім байды. Я, Азизбек кеше мен көрімді ренжеттің сен. Алып тастадым, сен. Сен неге өзбекше жазасың маған? Ана, телеграмда, группада өзбекше жазасың. Маған қарпақшы соншалықтың бір өме қарпақшы сөйлеп, өзің профилің өзбекше жазатар не қылып? Ана, өзбекский мошенниктер бар ғой? Соған ұқсап профилің сондай болғансың. Не қашып кетті бар ғой? Группада барлығын тазалап отқан, маған инфо беріп отырыпты өзіміздің балаларға. Мынау мошенник деп, мұндай аккаунт сатып отқанлардың барлығына сөйлеп шығады и маған инфо береді. Мен соларды прям шетінен кетіп отқанмын. Сіздер алдап қалмауыңыз үшін жігіттер. Бұл группада сол үшін тексеріп, бүйтіп, мынандай өзіңше, мынандай админмен сауда қыламын, мынандай админмен сауда қыламын деп 4-5 каналды админдердің личкасын тастап тұрса, знаешь, ол өтіріп қалады жігіттер. И телефоныңызға сброс беріп жібереді. Олма ес атыңыз тікіленбейді жігіттер. Сол үшін аккаунт алуда сақ болыңдар. Осы ше бір аккаунтты ойнаңдар жігіттер. Мен олма аккаунт сауда араласпаймын, соқпайын, араласпағанмын, сатпағанмын жігіттер. Аккаунт. Это өзімнің таныс бір дым близкий болып, отвечаю болып, үйіне барып болсам тауып алатынымда бір-екеуіне араласқан шығармын жігіттер. Бірақ мен группаға мынандай деп, мен аккаунт сауда бастадым деп, ұлыма соқпайын айтпағанмын жігіттер. Стримде айтпағанмын, давайте кірің, болды сатамыз, қиямет аккаунт бар деп ұлыма айтпағанмын жігіттер. Сол үшін мен атымнан да ашылған 1-2 аккаунттар бар екен. Алдап қалмаңдар. Мен ешкімге бірінші болып жазбаймын жігіттер. Тавиш емес. Ұнайды. Токио. Ну, ақырғы игрок Тавиш командасында. Севара. Абайлы Тавиш, это бұлар Демон Плантерсы жол жүрген команда.
Так, жігіттер, давайте 100 лайк қылайық easy, жеке чаналарға қайта келдіңдер ма? Мына конкурс айды жігіттер, және айтыма жоғарыда сен үшін топ 3 командада қайсылар күшті ойнап тұрған командаларында жігіттер именно осы матчта деп айтуым мүмкін, но бірақ мынау барлық уақытта деп дегенге ұқсап кетеді и потом тарқалып кетеді да жігіттер, өзінен кетіп қалады команда. Мен еш уақытта айта алмаймын. Командар өзекті басен бүгін әке саяз жіберетін шығар. Бүгін бірінші матч жігіттер. Бүгінге айта алмаймын даже. Ат деген команда қойғанмын. Lord General Dragon. Бүгін соларды көзі шығар. Мен ештеңе айта алмаймын жігіттер. Американды көрсеттім ғой. Көрсеттім ғой шығар. Қазір көрсетемін, иә? Қазір 5 команда 13 игрок. Как будто 40 игрок ойын ақына шығып жетіп келгенге ұқсайды. Малик Гене. Давайте жігіттер. Лума үзбейміз. 100 лайк болса сразу кейінгі матчқа старт. Кет, let's go. Тавиш, Ислам, Севара. Исер. Малик Гене. Топыр МВП елу мұсым жігіттер. Давайте. Гене, 6 килл. Лизо. Командаласы дұрыс аламын. Нүкіс Family зонада топыр алуға жақын жігіттер. 3 команда 10 игрок. И кейінгі матч болса, 100 лайк болса сразу старт. Сразу кете береміз. Себебі кеш басалдық істедім жігіттер. Еще таңға де істедім. Қапылғанда 7 сағат істедім болады жігіттер. Сіздермен бірге, И әр 100 ағайынға көбейгенімізде сразу осындай призовой, анық призовой да басын жігіттер. Басқа призовойлар аяқ астынан ойып кетеді ғой. 100 мың сом, 100 мың сом, 50 мың сом деп. Бірақ анық, любой время, мәселен 100-ге көбейгенізде, яғни нөлевой болған кезде, 3000 или 3100 болған кезде, сондай кезде аяқ астынан сразу кейінгі матчқа, болғаннан кейін сразу кейінгі матчқа 50 мың сом, болмаса 355 өтсе салынып беріледі. Топыр МВП-ға. Сондай есеп жүріңдер жігіттер. Мен ұмытып кеткен болсам, есетіп қойыңдар да. Так, ат командасы, әмде Нүкіс Family, әмде Ислам. Жалғыз жетіп келді. Бір соло игрок. 2 фул команда. Ислам, Севара 08, ТДМ Зон и Кетте. Так, Жеки чаллар. Давайте 3 команда 8 игрок. Бір трио, бір фул сквад, бір соло игрок. Бұл Ислам. Исламның қолаушылар бар ма? Мүмкін Ислам топ айналып кетсе, мен айран қалмаймын. Давайте General. Ой. Ислам. Өліп баратсың. Нүкіс Family. Фазбек брат, сенің команда күшті брат. Қалай сенде 20 FPS қалай айтса? Білмеймін жігіттер. 20 емес, пинг пе? Білмеймін жігіттер. Wi-Fi күшті ма? Мен Wi-Fi күшті жігіттер. Мен айына 350 мың сом төлеймін жігіттер. Wi-Fi үшін. Менде 350 мың сом төлегенмен 300 мегабит секунд, бірақ 350, 400, даже 500-дан көрсетеді. Себебі, максимальный. Кабиннен кеп тұрды ма интернет жігіттер. Еще компьютерден емес. Түсіндіңіз ғой, Нүкіс Family болса, Лизо, Нео, Фарик, Антон. 3 килл, есабыменен топ 1. Нүкіс Family. Өзін көрсетті, и топ 1 МВП. Білмеймін қайсы екенін, себебі 1 киллден. Мүмкін Лизо алып кетті, киллсіз. Себебі урон. Енді мүмкін де қайсы екенін білмеймін. Бірақ, еңкесті қайсы келсем призовын бере аламын, себебі өзімнің алдымда жүрген команда. Нео, Фарик, Антон, Лизо. Так, топ 1. 3 килл самай. Молодец, Ислам, Севара, ТДМ Зон, Кетте. 6 килл топ 2. Топ 3 болса ат Lord, Мистер, X, Дракон, General. 3 килл. Молодец. Ал кейінгі матч болса жігіттермен таныстырып отырамын дегенше 100 лайк қылсаңыздар, сразу кейінгі матчқа easy кеттік. Мен таныстырып отырамын. Себебі 100 достар өсті ма, кемейді ма, или таза командар кеп қалды ма, байқамай қаламыз болса көреміз. Тем, Гений, Undisputed 0.
9 kill, топ 4-те. Тавиш, Норс, Толпион, Найт. Ну, 2 kill. Китайский жазуы бар екен ғой. Мен алдым, скрин бар. Болды. Парик, братан. Маған пластик картаны тастап қойсын, мен сразу тастап беремін, иә? Телеканалға тастай бер. Мен уже пул өткердім деп, скрин етіп, мен каналға ем тастаймын. Nexus, Rage, Leggett, Monarch. 1 kill. Топ 7-те болса Тимур, Йо, Бигбан, Пола. 9 kill, топ 7-те. Дишко Пабжемас, Векстар, Шок, Камбэк. Ну, 5 kill, топ 8-те. Диайт Муратов, Индонейк, Тиманязов, Муратбаев, 4 kill. Топ 9-та топ 10-да болса Айнков, Бэдлаев, Патрупаев, Шерзатов, Будсалат. 5 kill. Шеф, Апачев, Перфекто, Флекс, 6 kill. Топ 12-де болса Муби, Шимбаев, Дракон, White Mummy, 1 kill. Аркад Геймерс, Альфа, Даулет, Муратбаев, 1 kill. Киллдің бәрі кім маған? Американ тимпа Барнес жоқ, 0. Килл ешкімде жоқ, епа. TFG, Самурай, Саламати, РП. Хатун Помбесте, 4 kill. Страх, Трикс, Касин, Мурат. 2 kill. Райзер, Казахстан, Рагнар, Джасуд. 3 kill. Райкмария, Руфат, РК, Эден, GT. Ну, 6 kill. Топ 19-да болса, Барби, Экстремай, Шахмат, Компакт, 1 kill. Диамond Hunters болса, Skill Age, Кросшан, Спиттер, 9 kill. Ну, командасының 9 kill. 20 орында болуына қарамастан. Ну, 2 kill, 21-де. Пока, 22-де. 1 kill, Бигбан, Нурбек, Мортис, Сайсекс. Айс, Руслан, Эмер, Бексултан, 1 kill. Леха, Санжар, Сантаха, 0. Илхам, Ислам, Сон, Правильно. FX Сон, кешегіде сен мені топ 1 алып ең. Маған хабарлассаң, FX. Сен орнына басқа біреулер призовой сұрап қанды жіберіпті бар ғой. FX Сон 25-ші орында 0 kill. Сен кешегіде топ 1 алып алып, 20 мың сомды алмай кеттің. Маған хабарлас. Көрдің бе жігіттер, өзім шақырамын. Біреулер қанды жеді ғой телеграмда, басқа қақларын жазып, иә? Вообще қатысы жоқ, иә, топ 1 міндет алмаған ғой маған. Соққан дейін табылмаймын бар ғой. Жоқ қой. Нео, Фарик, Антон, Лиза. Ну, 3 kill. Топ 1. Давайте, кеттік. Гений ең көп kill алған игрок. Тадемзон ең жақсы игрок. Кеттік па жеге, кейінгі. Оян. Таймыз ба? Прочаны Абдуше. Пасек. Кеттік жеге. 90 лайк. Старт. Жеге. Мен призовой беріп қойтайын. 90 лайк. Жегтер. 83 лайк ба? 90 лайк лайк. Кеттік. Ойбай. Попы керек жегтер. Попа тастап бердім жегтер. Жеге. Ойбай. Шутник. Рахмет. Ойбай. Рахмет. Сұлтания. Атылор. Рахмет. Ұлбек. Рахмет. White Mummy. Рахмет. Экстрема. Ойбай. Қарай. 101 мың. 101 мың. Рахмет. Давайте. 85 лайк қоса кеттік. ПП тастап беремін деп қоймай атқандар үшін жектер рахмет. Міне ПП тастап беремін деген үшін ID. И мен қазір телеграмда маған жазған шығар. Мен жаңа призовой беріп келейін. Так, қазір. Жігіттер, мұнда топ 1 алған команда. Ойбай, қақиды falan. Yaxşı. Братан, білесің ғой? Бір жүз бір мың, сейчас. Ну, қазір маған жазды. Қайрат келді. Болды. Го. 90 лайк болса кеттік, жігіттер. 88. Так. Сегіз лайк, жеге. Так, 90 лайк. Рахмет, жеге. Что там? 91. Давайте, попробуем. Вот қазір мен призовым беріп қойып отырмын.
Так. Короче, матч. Тоқсан бір лайк жеге. Че там? 100 қыламыз ба? Давайте кеттік жеге жігіттер. Мен қазір призывын беріп, уже каналға тастап. Болды. Так, Шынбайға салам. Айтып жіберіп қойылсын, бірақ Орал деген жігітке біздің медиада фазыл өтесі. Кер, Шынбай, Адуша. Салам алейкум. Фазылбектен сәлем. Қанпақстан киберспортынан сәлем. Болды. Так, жігіттер. Пупа тастап отқаларға Адуша рахмет. 102.541 жігіттер. Ну, қалғанына Пупа сатып алдым. Ну, бірақ соған шейін поддержка беріп жіберіңдер, жігіттер. 200 мың. Дебайт. Бірақ ашылса, хабар беріп жүрсе. Болды. Сеза, Адуша. Жеге. Пупа тастап жіберексің? Сразу жігіттер, кіріп үлгерсек болды. Білесіздер ғой? Ағайларымыз вообще күннен күнге асып тасуда. Ал, жігіттер, Пупаға тастап поддержка. Адушинан беріп бар ма? Смело, 20900 уже мен призывай жігіттер бердім. Так. 103 мың, еба. 103.600. 300 мыңға мен жететіне, бірақ сенбеймін жігіттер. Бірақ поддержка беретілер бар ма? Вообще так, жігіттер, но Пупаға сатып алатын ақшаны призывайға қойып жіберемін жігіттер. Но призывай, Пупаға сатып алатын, нормальный сумма береді, білесіздер ғой? Давайте призывайға беріп жіберемін сосын. Бірақ берсе шақырса, Шраф қалай шақырамын? Атырсы. Тегелік болу керек қой, барлық адамдар кіреді қазір. 103.722. 104 мың. Еба. Так, жеге. 104 мың. Жігітлер, анаң ізін жете аламыз ба? Давайте, поддержка жігітлер, Адуша, Қанпақстан. Адушина жігітлер, рахмет. Так. Ағайларымыз күннен күнге асып тасуда, ну, призывай қоймасам, ят болайын түтіпті, Жеге, лайклар санам, 100 қол жіберек, кеттік. Чо там? Түркия, Қазақстан, ну, ағайларымыз асып тасуда жігітлер. Қанпақстан жігітлер, енді таптыңыз керек бірге. 104.334. Кім жібер атыпты? Көпалар жігітлермен түсінбеттім. Ну, көбейіп отып па? 104 мың көпі болды. Next, Green, Pencil, рахмет, Розаға дейін беріп отыпты. Ну, давайте сен қызың боламын де. Парик, братан, рахмет, ну, саған. Жаңа призовын тапсырылды. Green, Pencil, ну, рахмет. Так. 104.395. Душе. Компакт, киберспорт, Раужанды берсін. Да, Раужан, жігіттер. 300 мен, Душе, рахмет. Атаман, рахмет. Чо там? Кеттік бәк старт па? Епа! Бір 104.400, ебай! 104.425. Сразу жігіттер, прак до конца, колпаксила. Бірге топқа шығамыз, да, жігіттер, бірге. 104.500. Ана қарға, жігіттер, 311 мың ғой, ебайт ана. Кеше, шортигінің қалтасына ақша шығар. Өзіне папата сатып алған ғой, ана. Өнімек шақырын сықылына қара. Так. 104.735. Кеттік старт па? Атама, что там? FF па? Кешегі FF. Ну, давайте, файт көрсетіп бізге. 104.735. Жігіттер, ұсына 110 қылайық.
кеттік одан кейін мен ID тастап берейін ба ID мында мен ID-м толмай қала бар шығар топ 20-ға кірсеңіздер өзім ID өзім дружба тастаймын жігіттер өзім дружба запас тастаймын давайте кеттік баг ойнаймыз деп күнде шақырып тұрамын топ 20-ға кірсеңіздер и лайклардан күн береді жігіттер мына өзіңіздің матчтарыңызда құдай қаласа басқа елдер ассоциация келіп бастайды ну скоро өзімізде баруымыз керек енді мынандай активпен айырып тастауымыз керек иә и сіздерге қазір скоро жаңалық айтамын жігіттер мына 110 қылсақ мен сіздерге жаңалық айтамын сразу қазір бір жақты басып аламыз сен біріншісінен четкий жаңалықтардан бастаймын қазір 110 қылып жіберейік мынаны 109 мың 104 мың 900 Let's go. Активтің көкесін қазір жігіттер тексеріп көреміз. Иә? Активті тексереміз ба? Қазір активті, бұлай тексеріп, проверка қылып көреміз. Активті жауып тастай аламыз ба? Көреміз. Қазір 110 мың қылып жігіттер поддержка көрсеңіздер, мен сіздерге бір шеттен жаңалықтарды жіберемін. Рейд қылап жігіттер. Рейд тақылай жаппыз ғой, сол ғой. Салам алейкум деп жібереміз ғой. 105 мың 200 от души жігіттер. Сағат 12 болacak. Кеттік брат ашсай, ашы жатқан ғой жігіттер. 105 мың 300. Айксыстар, Батылбаев, Монах, Атаман, Ондыршы. Тип отқан. 105 мың 627. 105 мың 647. Ну, нормально. 100 мың. Нет, она 311 ма? 106 мың 47. Так. Жеге, душе, 106 мың 800. 106 мың 857. Ебать, қайсы команда это азыр? 106 мың 957. От душинан 107 мың 200. Міне ғой поддержка 107 мың 457. Еба. Және неше катка бар? До конца бүгін таңға дейін ойнаймыз. 108 мың 467. Это вау ойнаймыз. FF команданы даярлап қой. До конца. 109 мың 297. 109 мың 800. Ебать. 109 мың. 112 мың. Кім тастамды мынаны? Не істеп тастадың жігіттер? 112 мың. Еба. 112 мың 897. Чё там? Ну, это таңда ұтқан болсын. 112 мың 997 ма? Дұрша. Кім тастады? Енді. Рахметім саған кеп. Шариар, рахмет, лавер, рахмет, МС, Жазур, рахмет. Ну, от души, поддержка. Смело, без донат, это поддержка. Бірлік қойма. Рахмет, Жазур, Азизбек. Бәрін жер батып тобалар. Лавер, Жазур. Еба, по-братски, поддержка ғой мұна. 100 мыңнан өтіп кеттік. Шеф, это вообще. 114 мың. Ебать. 114 мың ғой ана. 114 мың 587. Так. Вай. Алдырап қалдым ғой жігіттер. 114 мың 687. 114 мың 897. Еба. 115 мың. Так, жеге тайымыз ба? Жаңалық, это. Уақыт кетіп отырыпты, поддержка беріп, бұлайтыларға жетіп, адушы рахмет. Мұнда сіздерге мына ID жігіттер. Потастеман деп, олайман деп қалашын. Жігіттер, лайкларды 100 қол жіберек сәт жігіттер. Это 95 қой, 95-ті қадалып қалды жігіттер. Лайкларды 100 қол жіберек. Енді сіздерге сразу айтайын, уақыт жібермей. Жаңалық айтайын жігіттер. Давайте. Это рейдтің көкесін көрсетеміз қазір. Let's go ма? Тайымыз ба? Жеге, это. Любой жерде, даже уақытында көрдіңдер ғой, алдыңғы это стрим 2 ай алдын тоқтап қалды.
Так. Мында ғой жігіттер, болды. 97 жігіттер, 100 лайк қылып жіберейік, болды. Ойбай, мен даусым өшіп қалыпты, сондай айтып тұрың, Исотчик, рахмет, от души. Исотчик, сен баяғыдан бері активсің, саған модер. Саған сенемін. 97 жігіттер, мен сіздерге жаңалық айтайын деп тұрып едім ғой. Микрофон қашан өшіп қалды жігіттер? От души ма? Болды, жария, брат, от души. 97 жігіттер, соны 3 лайк басып жіберейік, болды. Күттіріп қойғаным үшін бәріңізден кешірім сұраймын жігіттер. 97 лайк, соны 100 қылып жіберейік. Карта бар, до конца азанға дейін стрим жігіттер, азанға дейін. Ой, рахмет. Мына жігіттер, сіздердің поддержкаңызға зәрур болып тұрған өзіміздің Қарақалпақтың стримері. Давайте, кім? Поддержка. Экстра экшені, сәлем. Қарақалпақстан үшін давайте, бас тоқтама деп, көбейсін сен стримерлерді. Шайып кетсен, таяқ жесен деп, жігіттер. Давайте, кеттік. Өзіміздің стример. Давайте, рейд лайк. От души поддержка, сіздерді. Жігіттер. Ол, бір қуам қасын. Ол да камбек қой, жігіттер. Ол да, бірге стрим қылады, сіздермен бірге ойнайды, проекті. Сіздермен бірге өсіп жатқан игрокымыз, жігіттер. Давайте. Магдаг айтпадың? Магдагты айттың ғой? Магдаг от души, да, рахмет деп айттың ғой, папа жіберген, Магдаг от души. Жігіттер, мына жақта өзіміздің Қарақалпақтың стримері, давайте. Ойын көреміз, сіздермен бірге ойын қатыпты. Сен от души деп, жігіттер, болды, одан кейін кетеміз. Сезарға от душинан жігіттер, сәлем айтайық. Это өзіміздің бала, өзіміздің Сезар. Қарақалпақтың стримері, жігіттер. Go like you. Да. Сезар барып активін лақтып. Төңкеріп бассақ, жігіттер. Ескілерін бұзып, шаршама деп, это сөйтіп, ассистенттен өзімізді қолайық, жігіттер. Өзіміздікін көтерек, сөйтіп, былай тартып, барлық иманды кімді қолаймыз? Тек өзіміздің, арамыздан конкуренция болмай, или конкретно айта салшы, или ба? Атаман, болады қазір. Сезан қолап кетейік, болды. Өзіміздің Қарақалпақтың бірге стрим қылатын игрокты қолағым кеп тұрды, бана. Болды, көтеруіміз керек өзіміздікін. Жеке. Болды, Сезанға сәлем айтсаңыздар, мен ашып таярлап қойма, жеке. Вперед, көп шаймала жібердім, жеге. Давайте. Мен ашып таярлап қойма. Сезаға рахмет. Сезаға деп, Сезаға алмет. Өзімізді жақсы сөздеріміз айтып. Еба, менде карта тосылып қапты. Біздің роднойлардан аштырамын, сразу кете береміз. Сезаға рахмет айтып отқанлар, жеке. Ой. Сезаға поддержка отқанларға души рахмет, жеке. Айт. Жеде қалдырмай, бір жыл айып болды. Да, білемен жеке. Ну, ашы шықпан ғой. Давайте, жеке. Азыр міне ашы. Карло, братан, салам алейкум. Братан, уақыт келіп атыпты. Братан, лоббиң бар ғой, ашып берші. Бар, лобби бар, жара. Ашып берші, сразу YouTube-қа тастап еді, парольді, IT парольді. Бұна неден тастасам болмай ма, сатыңа? YouTube-қа кірмей атты менікіне? Қалдеген жаңға таста, братан. Қалдеген жаңға таста. Үсі чатқа тастайсың Телеграмнан маны. тастаймын. Парқы жоқ, братан. Бәр жаңға қарап отырма. Давайте кет. Давайте, болды. От души, жігіттер, рахмет. Я доволен. Қатты қуанып қалдым, жігіттер. Өзіңіздің стриммен жігіттер, мына жазаға қалдегенше айтың. Жарып жолы тастап кетсең, қай жейсің деп, жігіттер. Себебі, игроктан бірінші шығып отырыпты ғой, конкретно стрим қылып, игроктан бірінші стример айтып жігіттер, мында. Күттіріп қойғам үшін, жігіттер, бәріңізден кешірім сұраймын. Ну, енді матчқа кеттік. Чатқа тастаймын деді, маған, Қаққа тастаймын деді. Братан, ID парол таста. Мен шақыра алмаймын ғой, жігіттер, ешкімді. Басқа біреу ашып жатыр, менде лобби дауысып қапты.
лобби сатып алайын ба? Телеграмға тастаймын дедім, телеграмды қояйыншы. Тастаған екен жігіттер. Міне, мынандай жігіттер. Так, екінші матч, Праг. Екінші матч жазып па не? Міне, ID 537 83 80. 537 83 80. Пароль Б. Старт. Старт. 23. Ну, уақытынан бұрын толады, жігіттер, білесіздер ғой? Давайте кеттік. Телеграм деді. Болды, байқадым, жігіттер. Екінші матч ID 537 83 80. Кеттік. Болды. Так. Так. Брат, шақырса, мен шақыра алмаймын жігіттер. Шақыра алмаймын ғой. Так, let's go! MVP, елукама, я. Айтылмады. Одан да көріп қойдым. Иисус айтпай жігіттер. Так. Так. Мен одан да көбірек уәде етемін. Актив болып жүргендерге. Ойбай. Так. Кеттік жеге. Так. Let's go. Так, 537 83 80. Пароль Б. Так. Общий игрок. Жиги. Қарабастан, қайда? Давайте. Туркер тасталар, жігіттер, матчта, это басқа елді групптарға ешқайсына беріп, жігіттер, давайте. Мен сіздерді қолдаймын ба? Қарабастан десе, мен ғой топ беретін жігіттер. Мына, сөз жағынан. Кеттік па? 76. Брат, мен запрос тастамаймын, қабылдап жіберсе, поддержка беріп тұрайын. Деп еді. Болды. Шариар, Тайнберген, айдинді айт. ПП-ға топ 20-ға кіріп жүрсе, маңсат кіресен ал. Мен өзім саған друзья тастаймын. Так, жеге. Мукус Family, Кер, Хикстен, Экза, ККС, Эникс, КП, ККС, Макс, Тео, Норс, Эникс, НКК, OneWay, НТФ, OneWay, Рейнджер, братан, DJ, он что за крусы, DWG, Пьер, Про, Сайзекс, TH, как раз, ЕК, АП, ФФ, так, Женя.
Lever, smoker, butter, TH, yeah? TH bu container. Let's go. Ойбай, Цеза, қап қойдың. Цеза, қап қойдың, ұмытып кетіппін бар ғой. Ойбай. Кет. Цеза, қап қойдың ғой ма? Сен маған айтып жібер деді. Мына жігіттер маған сенбей ақ қояйын мен. Ұмытып кетемін. Маған сенбей ақ қояйын. Матчқа шақырып отыра алмаймын. Деген, деп шақыра алмаймын. Себебі это менде емес. Оңай ешкім призоров жоқ. Жако, это сен, это не сен ба? КП-дағы Жакосан ба? Маған FX10 деген тауып берші. Жігітчалар, лайк басып отқанлары от души рахмет. Жарық басып отқанларға от души рахмет, жігіттер. Давайте лайк басып ұмытып кетпейік, е? Қатты керек болып тұрады. 95 евро. Мынаны шығарып жіберсе? Карло, братан, ана наблюдениені жоқ қылшы. Кеттік 99-ға, уже толды. Бізде уақыт 23:55 еді, бірақ 6 минут, 4 минутта толып қалды. Так, так. Кеттік қой, жеге. Давайте. Беканың қасындағы сол бермей ма? Білмеймін ғой. Қане Бека ғана. Менде емес қыз жігіттер. Мен жатқан шықпам. Кеттік старт. Кеттік, братан, басылар ол. Приз жоқ. Приз айтпаймын жігіттер. Приз аяқ астына айтып жүрмін. Тыңк. Любое время. Бастаған екен. Давайте. Иба. Ойбай. Жоқ дедім ғой. Жоқ деді. Жоқ. Давайте. Это бұл жерде Қазақстан, Қырғызстан. Түркі ма? Түркия ма? Түркмен мен түркілерді араластырып жіберемін ғой. Алмастырып аламын ғой. Давайте кеттік. Let's go. 99 евро. Матч басқанда бәрі шеге. Мен. Қандай уақытта приз көйлет айтайын ба жігіттер? Ағайларыңызды басы аккаунттарыңыз подписаться жасауға да болады. Әр 100 ағайында 50 мың сом, мысалы әр қойылады. Анық приз қойылатын уақыттар, одан бөлек приз бізде қойылады жігіттер. Соны любой время актив болу керек. Аяқ астына қойып кетеді бізде. Сол үшін любой время. Крупный суммаларын қойып кетеді. Бір командалар тоқтату керек болып қалады. Сондай қызық заттарды қосып барамыз күнде. Қайыр шынбай бар ма екен? Брат болмайды. Аз көремен жігітен. Үлгерген шәрі. ТФ, АЗК. Абубайт, Тейче, Норе. Так. Бір жиға мәйт жақсы. Біршіңізден бесіп етсін.
конкурс ID деген бар ғой жоғарыдағы. Ол конкурс топ 1, яғни хаттелік рейтингке кірсеңіздер, топ 3-ке кіргеніңіздің өзінде 1000 UC ұтып аласыздар. Топ 2-ге 1,5 мың, топ 3-ге 2000 UC. Ну, нормально, е? Сол үшін до конца в газе. Это UC подарить етсеңіздер, плюске кіресіздер ол жақта. Сол үшін көп адам білмейді жүр. Это өзім сол аккаунтта кіріп, сол призывайды өзім ойнап жүремін әжептеп. Let's go. Басыңдар енді, басыңдар ағайлар. Так. Уақытынан бұрын басылып кетті. Жігіттер, үлгере алмай қалар, мені кешіріңдер, бірге стрим көріп, қайсы команданы көрсету керек болса, сіздердің айтқаныңызды қылып отырамын. Давайте кетіп. Проектор тұрды. Үйбай. Азеке. Не, қақта кетті? Түсінбей алдым. Үйбай. Так. Бубайт. Бубайтла. Ұлықбек, Шерзат, Макдак. Мынандай қылайық па жігіттер? Так, төрт матчта топ алған игрокларды Волда ойнатайық па? Төртеуіне бір-біріне қарсы. Шерзат, Бубайтла, Абубайт. Жігіттер, супракта кім ойнайтын болса, это біздердің каналымызға өзінің видеосын салу құқығына ие. Әртүрлі емес, өзінің нормальный, это техничный өзінің нас, это бізде каналымызға оны тур беретін. Нормальный, тынық. Четкий өзінің файтларын тасылса, біздер қарап шығып, поддержка береміз, мынандай қылсақ зор болады. Біздер каналымызды тастаймыз. TikTok каналымызда 30 000 подписчикпен құрып жатыр каналымыз. Соларды көтеруіміз керек. Файтларыңызды тастасаңыздар, бізде каналымызды тастап барамыз, Так. Уизарова. И Инстаграмда 7 000 подписчик бар жігіттер ағайынымыз. Телеграмда 7 000. Сол үшін ютубам четкий это, брат, салып берді. Жатқымай? Жабақыр айып берген. Мынаның парашы жалко қымай. Жабақыр айып берген. Сен азыр келдің ғой. Қақта қайырып саған ал. Қатырасың сен, Мен далада қаламын ғой. Сен бәріңіз сөйтіп тұрып әріп салып берді. Өзіңіз айта бердім біз. Тұрасыңдар, Мерси. И Визаро. Дракон. 5-ші команда, 24-ші команда. Көп тұрмыз. 10-ші команда. И 4-ші команда да бар. 4-ші команда нок. Сует псих. Намде. Лорд, па кім ой? Сындақса. Ойын көреміз. Лорд. Тек бір адамдан басқасын көрсетпейсіз ба? Мен көрсетемін ба, көрсетпеймін, сен не шаруаң бар жаңағы? Қанды ішіп болдың ғой, комиссия болып қазір бар. Не тұрақ?
TWG Eurocar. Giro Extreme, Nitrox, Isaacs Rich. Nitro Extreme, много. Так, маленько-то. Два. Так. Жиге, тұрып тұрыңдар, мен қайсы команда көрсетіп кетейін? Нормально ет қой. Жігіттер. Енді өмір ғой енді. Жігіттер. Төкемейін алып кетпесем ғой. Бауға ашчиды, қаяқтағы бау, жігіттер, это практа зорға үлгеріп, 100 үлгеріп, смело кіріп кетіп отқан жерде. Қаяқтағы бау, жігіттер. Көргенмейді ғой. Брак, Рашын, брак. Чон деген корейский игрок. Давайте, 107 лайк, жігіттер. Давайте. Поддержка керек жігіттер. Бүгін 200 лайк көп болса аламыз ба? Жамшит. Пайда, жамшит. Брат, сен тұрды, командасымен шақырып ойнасақ қалай болады? Болады? Қайсысын ойнатайын, жігіттер? Любойны ойнатуға ма? Енді, өзіміздегі активті көтератыз ғой? До концасымен көтератыз. Тактика өзіміздің немізбен, планымызбен туры кетіпіз. Туры жолдарымыз. Активіміз зор. Дағылесе, сіздер актив болып қолап отсаңыздар, мен ол жігіттер барыңыз деймін. Біздер бармаймыз, бірге істеуіміз мүмкін, бірақ мейманға бармаймыз, мейманға әкелсе әкелеміз, ешқашан мейманға бармаймыз жігіттер. Қадірімізге тұрып, бірге істесек істеуіміз мүмкін. Бірақ турнир бірге істеуіміз мүмкін, басқа елдермен. Ешқашан бармаймыз. Шақырсақ шақырамыз, жігіт. Сол үшін солға кешегі артықлы балалармен ортасында қызықларды көрсету. Ракс. Бэк. Біздер команда оға да көп, танымайтын командарымыз бар екен. Кияр Азизбек. Селза, хорошо спит, Селза, скилл, Туркия игрокларда бар. FF, ебать! Тямов Хантер самде, FF игрокларының ортасында болған файтта Туркия жеңіске ерсін, Қазақстан FF. Давайте кет кейінгі файтты көреміз. TWG ойыншы Рома. Тауға шыққан ғой. Таулар аштық, үйге қаштық деп, Рома. Что-то біреу бар. Рома қасында біреу бар, что-то. Есік өзіне өзі ашылды. Қасында біреу бар сән, что-то. Яқшы өзің шеші ол. TWG. Визарро. Только его потом будет. Газ келеме, жігіттер.
Көкейін арып кетемін. Жақында бір-екі состав рэпші жігіттер ойын көрсетеміз бұйырса. Болды. Ну, давайте. Бірге отырамыз ба? Что там, Диви? Хотя бір лайк басып отырсаңыз болды. Еба. Кедім, не айди ол? Асқар, айди, на. Уйбай. На, жігіттер, мына қатты поддержка керек, на, айди жігіттер. Болды, шынбай ма? Лотчам де, Уизарро. Еба, Уизарро. Құрдан құры тастап кетпейін екен мен, аты жоқ қанағаса. Жоқ тастады ғой. Уизарро. Білгенімді тастап кеткен екенмін, е? Так, Экзестер, Токио, Грэнд Пенсил. Ну, командастарын ұятқа қалдырмай Токио. Ну, фулл сквад жауып тастады ма жігіттер? Не болып кетті? Так, мажор. Что рэк мажор. Это тема в Хантерс осы жерде. Так, 4 килл Джасик. Ал қарсыластары Цеза, Карло, деген Ред Скилл. Кім бар? Карло, давайте. Цеза! Это өздерінің ортасындағы ойын. Деген Ред Жасур, Д. Яғни Danger Esport'тың поколениялары. Көрреміз. Хорошо, спеть. 3 килл. 16 айындайды жақ. Дружба алса, күнде попады сейбі. Асқа ережіп. Не тастап көппен ғой, хорош қой. Да. 54, 27, 29, 21, 65 айди анда ғой жігіттер. Дружба алса. Топ 20 акыр, это өзім. Да, молчал писать, да, жігіттер. Топ 20 акыр, өзім дружба тастаймын.
Айттым ғой, өзім даже жатырсың. Жасуар. Монах. Монах, Жасуар. Цезарь, короче, спит. Дехон Ред. Бро, что там? Дехон Редтен ойын көреміз. Бро, ұйқылығына қарса. Ну, сезінді, бро, Ред. Да, это узбек. Өзбек болса, өзіміздің өзбектер жайда қарылпасандыққа. Мен сондай-ақ айырамын. Айырған кезде өзіміздікі деген ерам бар. Жеге, что там? Жақсы түсінік емес па? Олыста 109, ну, бірақ жеге. Лайкта 160 бар ғой. Дұршына лайк басып жіберіп, жеге. Лайк это біздердің статистикамызды көрсететін зат, көтеретін зат, жеге. Қатты зарар зат. Телефон райт, давайте. Бро, краш. Шошин. Телефон райт, бро. Қайсысы жеге? Қайсысы жеңеді? Жасуар, он рэп, монах, но командалар ассоциация. Жәрдем беру керек. Те, краш, бро, краш, не болды? Бро, краш. Ева. Бро, краш. Жібері жақ емес. Дехон рет это ең жақсы игрокlarымыздың бірі это. Мен нок. Бро, игроклар епледі. Ал. Тема пантер игроклар болса әдейш. Қайсысына атыла берме. Жасуар. Тема фантесқа қарсы. Цеза. Но, килл алды. Это Цеза адырды стрим жейтер. Цеза PUBG каналда стрим болататын қырықпаша стрим. Қоласақ болады. Өзіміздің Қарылпақтың стримері. Мен Қарылпақпан деп ойнайтын болса, смело это біздерге сөз жоқ болса, смело жейтер. Өзіміздік болса мен олаймын. Любой это. Өзімізді практа жүрсер ма? Өзіңіз хақыңыз бар. Давайте, братан, қола десеңсер, мен де олайма жейтер. Братан, стрим басадым да. Давайте, ну, четкий қылып, Қарылпаққа гәп келтірмей, смело это стрим болсаңыздар, мен сіздерді жейтер тартуға әрекет етемін. Ну, это өзіміздің балалар, мен де қолап отқан, но мен де ешкім мен де Қарылпақ кім стримін басасам, бұл қолдайма жейтер. Қарылпақпан десек олда. Что там, Это өзін бұлай көрсету керек жейтер, но сразу емес, енді мен ал ертең баса жақпайын деп, кредит алып жіберіп, мағдайым құрбатпаң жейтер. Ешкімге кредит алуға, кредит алып стрим басауға жейтер, бұл қате зат. Айырымларына естіп қалып, прикол ғой это жейтер. Өзіңізді тексеріп көрің. Уақытың шеге ма? Жат жолы тастап өтіп. Аслан кіріп кеткен ғой матчқа. Цеза. Пиздец ловит екен, да? О, және! Это скилл, это жейтер. Кросс шпейт, это түркілер жейтер. Вот, ұстыдан қандай карта? Чё-то қайдым жейтер. Эрангел картасы бола берсін ба? Что там машина? Машинаның иті ғой жейтер. Машинаның иті мұндай. Да, все закішло. Давайте. Цеза өзің үстінде істеу керек, мен айтамын, қастен айтамын. Цеза, давайте, мен оған далай барды ұсынтеткенмен. Давайте, Цеза, істе, қолынан келеді. Давайте, да, но мен өзімді таналама жейтін. Цеза, Қарылпақстанда бірінші марта стрим бастаған адам. Но өзім тарттым. Кеш стрим басташы. Қолынан келеді ғой, давайте келді. Но Азелде таныспыз. Мен өзім Цезадан почти 2 жыл кейін бастадым. Цеза 3 жыл алдын стрим бастаған адам жейді. Каналын көріңдер. Өзің ойынды қажа көресіз бе? Мен комментатормын, мен не істейсің? Мен ойнағыңыз келсе жігіттер. Стримнің ең ақырында ойындар болады, сол кезде мен ойнаймын. Бро, игроклар, нок! Кімнен кросс шоспейді, это?
Фантер Самбет түркілерден үзілген команда деп, Сезар келді. Бір ойынқыларына жүрегін жаралауға келді. Жүрегім деп, Так, Сезар. Ойбай, нең бар еді, Сезар, это соны. Нең бар еді, гранатадан атып, Сезар. Нок болып қалды. Ертең азанда айдыда сұрауын. Болды. Тағы Эрангел болсын. Болды, Эрангел ма? Это сіздер күтініп атқан. 9 команда 17 игрок. Ну, 2 игроктан да тур келмей тұр ғой. Минус 1 айырқлана. Сезар, өзің жүрегі ауырып қалды, жете. Көп мақта жүруге болмайды екен айттым ғой, жете. Біздер Қарақалпақтың балаларын мақта жүрсең өз сондай. Еспеді даже біздер, еспеді тоңғайып қалды Сезар. 6, 4, 5, 15 кел. Ну, жігіттер, PUBG-де тұрғандар от душинен попытаса жеңдер, жігіттер. На, айди, жігіттерімді. 150-ге жеткізе аламыз бе мені, Ойбай. Кімсің? Так, 15 кел. Скилл. Командаласа, кросс распет, ап кеткен жоқ командаласын. Ерексіп қалма деймін, төбелесіп қалма деймін. Ертең азанда айтып салма. Аша алмаймын. Не деген оға? Төбелесіп қалды бұлар негіз, Астап кетті на командаласын мынау. 15 игрок бар. Ага, КК. Лиза. Нео, Антон, Лиза, Фарик. Фарик команда капитана минус, жігіттер. Команда капитансыз не істей алады? Но еще алдыңғы матчта топ ойнай алған команда Айзесарда болады, жігіттер. Алдыңғы матчта топ ойнай алып бастап берген. Команда бұл. Так, Антон, Нео, Лиза. КК. КК командасы да біздерде бірге өсіп кеткен командамыз. Поддержкада любой время. Шерзат. Ава деп қойса. Next Ilham Lock. Болады жігіттер. Сенеміз ғой біз балалар красавчик. Болды, красавчик болса көреміз қазір. Мен де қарап отырмын. Шерзат, не істейсің? 8 команда 15 игрок қалды. Норс деген қамшира деген өз бе? Найт и Тавиш. Әзірде 2 игроктық қорытыры олардан. Бір минус Найт. Норс әмде Тавиш. Лума инфо жоқ бұл команда игрокларына. Франциядан келген игрок бар. ККС жап жет. Лықа. Жақсы позиция алып, Ну, нормально, екі. Хорошо спит. Что там деген командар? 6 команда 11 игрок. Өткенде көріп отырмын біздің балаларды. Көптеп көрсетіп тұр. Қапталарында. Болды. Көрген ба? Хорошо спит. Жақсы. Біздерге файтларды көрсетейін деген ба? Джасик. Хорошо спит. Let's go. Шымбай жоқ сияқты. Шымбай деген игрок өмірінде брат.
ККС деген команда елі бар ма? ККС болу керек ала. Вахрай берген. Что там? Қайсы команда топ не алады? Хорошо спит, это түркілер. Әмде Тайван Файтерс командасынан білген. Но хорошо спит, это өзі түрк сияқты жігіттер. Ну, 15 килл. Ойбай, жасик это. Висек эспорт это игра. Точка. Так, Нексилха. Салам алейкум, стрим көмек, Джаки, что там? Не стесни, как ты же? Алейкум салам. Нексилха. Там где? Замчить. Лиза, это тему. Вверх, ну пусть фэмили, Так. Лиза, Лио, Антон. Это команда капитан вызов. Ну, айпад емес. Қылмайды стрімгімет рахмет. Джаки рахмет. Қалай көрген айпад емес. Это компьютер. Разрешено солай. Так. Голубек. Люха. Вай, Лубек. ЭКК. Бройстер боланса. Хорошо спеть это. Кому Фантерсан дед туруге. Аура. Ал, нос, тавиш бар. Но олар болмай уже. ККС это как Кингстер. Барекер. 40 аталар. Но без команда 10 игрок. Но барлық командадан 2 игрок қалған сияқты. Но 4 командадан 2, Лукас Фэмилиден 3, Тайван Файтерстен 1. Асылай көрсетіп қой. Нос нок. Тавиш. Что там деген ғой. Ильхам уже. Хорошо спеть это ойын көрсетіп отыр. Минус. Нексилхамнан. Тактик ойын. Лукас Фэмили. Эгес. Я жабақ райып берген үндеуді бірінші жаз. Неонок. Де қарсы файт Антоннан. Жамчит ККС. Лиза. Тут 2 команда. 4 игрок. Но. Хорошо спит қалды. Түркия игрок летер. Тайван Файтерс командасы бар. Лиза. Ну, бірге бір десекті болады, Но зона болса басқа жақта ақшы. 2 игрокымызда зонада емес. 2 командамызда. Лайк баспаң, қызылданадағы қойшы. Біздің бот-ты. Соны керек. Но, тұрғызып алды. Меніңше, хорошо спитті. Подарки емес пе деп тұрғып? 9 килл. Ал қарсыластары болса жігіттер Қарпақстан бұрын Нукус Фэмили. Но Нукус Фэмили болса алдыңғы матчта топ-1 алып бірінші бастап бірген команда. Хорошо спит. Так. Уйвай.
Ебай, не істейін демен өзің ақ деген білдіртіп қойдың ғой. Ал түсіп қалды. Оха. Бір нок уже. Қарсыластардың бір дана болса азайтып алды. Ну, екінші нок. Лизо, әнде хорошо спит. Ну, Лизоның да жаны аз. Ал бірге бір жағдайға өзін жақсы шығарып алды. Көз фамилиямде 4 еуро хорошо спит. Ойбай! Лизо! Ну, көз фамилиден. Және бір мәрте топ-1. Ева. Лизо. Нио, Фарик, Антон. Ну, 3 кел. Топ-1. Нио, Фарик, Антон, Лиза. Ну, молодец, Және бір мәрте топ-1 алып кетті. Нүкіс Family. Скилл, Сезар, Колпак, хорошо спеть, это системная. Ну, 20 кел. Топ-2-де. Темов, Хантерс и Нексилкам, Бека, Казак, Жамшит. Но 6 кел топ-3-те, топ-4-те Сакадинал. Позор. 2 қойдыла, Шержат, Улубек, но 5 кел. Топ-4-те. Нүкіс Family мен хайран қалдыр, жігіттер. Топ-5-те осы Атавиш, Нұрс, Найт, ну и кел, Джасик, Мажар, Харки, топ. Ну и Клаус, 5 кел топ алды, топ-7-те, Бракаш, Голдбай, Брак. Он шиш, 4 кел. Бабур. И 6 келді топ-7-те. Брайоттар. Топ-8-де осы TWG, 0 кел. Шымбай, Тасоработный ел. Жаңа таудым ба? Волф, Мукасола. Айтты оған, красавчиктерім ба дейді. Молодец, так, өзінің капитаны айырылған ертелетіп жатыр. Но қуанышта. Және бір мәрте топ-1. Мукасола, Хрома, Волф, Шымбай. Ну, 1 кел. Токио, Пенсил, Стар, Юзеров, Пем. 5 кел, топ-1 бірлесі Жасур. Бек, Сила, Бляк, Шутник, 0 кел. Монах, Жасур, Райт, Карло. Как? 7 кел. Топ-1-де топ-3 Диджимон, Братан, Обже, Фантом, Мадак. 0 кел, топ-4-те Лорд, Дракон, Генерал, SF, SWF, 6 кел. Топ-15-те Казахстан, Бека, Рагнар, Жасур. Ал 5 кел, топ-16-та Барби, Азбек, Азим, FF, Атаман, 3 кел. Ата FF игроклары. Ну, көрдік ойын. Топ-17-де Исочек, Шук, Уэф, Мерси, 3 кел. Гара, Руфат, Кинг, Фрезен. 6 кел. Санта, Барон, и Серон, Анджа, 3 кел. Топ-20-да Нижа, Шок, как таза игрокларымыз оғады көрген бі жекті? Ну, солардан алып үшін оқышы батырымыз. Хан, Норит, Тейша, Байт, Секен, 3 кел. Вообще таза игроклар алынған бәрі. Бакки, Варнес, Верос, Ислам, ну и кел. Рейнджер, Рейшматфер. Перфекто, Драгон, 0 кел. Ункам, Смакар, Зеро, Таза, 0. Сигма, Марков и Султан, 2 кел. Тил, не істеуші ме 5-ші күнде? Лалнукус Фэмили, Нио, Фарик, Антон, Лиза, ну 3 кел. Ну, дай, веду, молодец, не поламал. Ладно. Дальше, ладно, давайте. Хорошо, спит, он 1 кел. И как кел игра, молодец. ККС, Жамшит, ну, покинь, Лиза, ең ақыры келгесі. Ну, ал кейінгі матч жігіттер. 114 лайк. Тұра, 120 қыз береміз бе? Что там, жігіттер? Так. Yazın. Sesiniz. Так, жеке, что там? 120 лайк қыламыз ба? Енді жақсы, да, жігіттер. Что там? 120 лайк қылып жүрік, жігіттер. От душина, Кейінгі матчқа сразу. Уақыт жіберме. Так. Мирамар, нормально кетеді, да. Мирамар, что там? Карта, загрузка еткелер бар ма? Загрузка етпегелер. Болған, жігіттер. Что там, жеке, қазір? Жігіттер, что там? Азыр жаңалық бар, жігіттер. Чуть-чуть,
Газ жетер. Что там? Қазір вообще жаңалық болып кетейін деп тұрып та жетер. 116.919 ПП тастап тұрыңдар жетер от душиннан. Енді естіп қалар жетер ПП батыл это. Газ жетер вообще жаңалық болады. 117.529 рахмет. Еба. Бір жұма қыламыз ба? Мынауға жетер. Сейчас қазір сізге жаңалық айтайын тұрмын жетер. Дайын тұрыңдар вообще так. Қарылпақтар керек көп тұр маған қазір. Данный момент. Так. Так, жетер, қазір экран жауып тұрамын, не? Бір зат көріп келейін. Көріп қойсаңыз қызық болмай қалады. Көріп қойсаңыз қызық болмай қалады. Так, қазір жетер. Шына. Чуть-чуть. Так, жеге. Жеге. Так. Так. Экран өшіп тұр ма? Мирамар ма или Эрангел? Қазір жетер айтамын. Ой. Так. Жеге. Қазір. Так.
Так, еге. Жиырма көкө бар, таста жеге. Так, жеге, қазір мен просто айтайын деймін ба? Ойым бар ма және? Болады, жігіттер, до утра болады, жігіттер, сұраймын. Мен бір затты байқамай қалған екенмін да, жігіттер. Байт, яш, кете берейікші, тамақ жігіттер күтіп қойдым ба? Оныншы. Телеграм дейді ба? Үшке болып, қашан жаңа призовой деді, сен алып болдың ғой, братан. Ай, сарам, ұйқылап жатсың ғой? Именно, үшканың призовойын өзің алдың ғой? Так, похай, кеттік, өзіміздің матчымызды өзіміз ойнай берейікші. Басқасын, мына кино жігіттер. Сіздерге инфо кино айтамын. Ол да байқамай қалған сияқты.
Так. Жігіттер бір жұғымадай қылып жіберейік болды. 3К болдық қой жігіттер. 3Кдан өтіп кеттік қашан. Но стрим бастамастан алдын 3К едік жігіттер. Призовой болдық қашан қойып жібердік. Потом жігіттер попатаса жіберейік от души на жігіттер. Мына жаққа азғантай осы яғын шығырма аз жіберейік. 121 мың от души. Кім тастаған еба? Псичо, рахмет, Псичо. Так, Псичо, Тейча, Каркалпак, Шейх. Шейх от души еба. Мына конкурс өткізіп отыр шейх. Томми Ютуб. Рахмет. Барон. Рахмет, барон. Рахмет. Шейх, вообще так. Шейх вообще жарып тастап отыр. 121 мың. Рахмет, жеге. Что там? Кеттік па? Так, нөлі қоссыңыз ба? Что там, балалармен сөйлесек па? Сегізді қақтайымдайды ба? Яға? Болды. Что там, жеге? Жеге. Қалайсыздар, амансыздар ма? Баршаға ассалауму алейкум. Что там? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Что там? Салам. Жақсы. Что там, братан? Оба. Тубайдың дверь берсі ғой сәр. Бола ма? Да, болады такынса. Жаңа бір затқа алаң болып қойғаным. Жауап келмей қалды. Assalamu alaikum, братанлар. Ассалам. Ассалауму алейкум. Барсың ба? Жақсы. Жатсың ба? Аман. Сіздер мынандай ұстамаса оңай тұрыпты. Жеге популярсасы жібердің да? Барлығыңыз аты шыннан. Пушка лақтыр жіберші. Да, брат. Бірінші кірген уақытта лақтыр жібердім бағаны. Білемін, братан. Білсең, көрдім, аты ше. Сіздерде бар дейді ғой? Қамизат өл болды. Лайкбастылар ма деп қойды. Лайкбастылар ма деп. Сөйтіп не қайма. Бәріңіз сөйлес. Так, сөйтіп ға. Заң, сұрия. Потаса жүрді жеге. Да, сөйтіп көріңізден болмайды ға. Бар ғой, міне бар екен ғой. Еба, Лиза молодец, вообще так жаңа бойын шар жүрдім. Алдырып қойды жәрдемші. Сен, Лиза. Епледі. Бір гранатпен шешті ғой. Да. Не еке ка? Стримді соншаны қарап отырыпты ол. 300 салып берсе. Қайсыған? Даже болса. Сөз ол. Топқа дейін. Ақша керек не істейді. Жаңағы матчқа ма? Ала. Болды, я салып берем, от души салып берем. Жаңағы матч, это 2 мәрте қатырал жеріне. Ала. Тастап қой? Ана сөйт. ID пароллерді таслап қойдым. Болды. Негізі призовый қойған жоқпын, негізі білесіздер ғой, ә? Просто так сіздердің айран қалып, тобайды алып кеткелерім айран қалдым. Негізі призовый қоймадым. Ну, бірақ от души салып берем. Бізде призовый да ойнап отты, серьезно. Не, я призовый айтпадым. Балалар спокойно призовый етіп, топ-1-ге ойнап отыр. Да. Тастадым 20 мың көп па? Призовый естің ғой. ID-ні тастап қойсам да, салып беремін деді. Салып беремін. Рахмет. Ойбай, Кирон, 20 мың көп бар. Рахмет. Ебать, 50 лақтырамын шешесі. Дева. Тастаймын деп, от души. Жаңа ютубтан жазып отқан бала ғой. Ава. Оның қолынан келеді ғой. Оның қолынан келеді, барлығынан келеді. Шегірмен. Плюс 40 мың.
Ой, так. Блядь, үй жоқ, тастайтын. Я вообще. Андай Ондай гүлдер емес это. Так, от души тек поддержканың өзін қалай екенін көре жатқан ба? Просто 42 мың, еба. От души, ну, біздің родной братан ғой. кланның балалары от души тастап жатыр күнімен. Кеше вообще дохуя тастады кланның балалары. Болды. Әрқайсысы Білемін ғой 3-4 мультикпен. үндемей ақ поддержканы жауып тастайсыздар. Ебать, просто 42 мың ба, бля, 3 күнде. Ну, алдыңғысында 80 мың ба? Өзіміз ғой. Вот это, бәрі Қалпақстан ба. Санта, еба. Красавчик. Еба, сен друзья дайым жоғыз? Түрі тастап қой. Мен ба? Я ғана айтам, жаңағы 20 мың бата. Ола біздің родной братан. Самолет тастап жібердім, а? Самолет тастап қойды да, шаяқ тастап қойды. Страшно болып кетіп тұр ғой. Да. Души, айттым ғой, қолдан келеді деп айттым. Одан артығам келеді ғой, братаның қолынан. Білемін ғой. НК-300 деген тастапты 2000 мың популяр. НК-300 капитан өз. Әр жыл да. Бірақ бұл біздің бала емес, бірақ біздердікіндей. Ава. НК-сы көп қой. Киберспорт, но вообще басқа. Слотыңмен сатып алатын командалар ғой. Так. Молодец. Байдың балалары. Ну, өзіміз бар ба? Апа-фуайы барлық балалар. Ондай 40 бала көрмедім мен, бірақ өзімізде. Ипақтан. 40, өйтіп, бешінге байтып. Мужик, біздердің балалар. Бір сөйлейді, бір айтқанын қылады. Болсында ұмытпайды. Қарақалпақтың тәрбиесі сондай ғой. Да. Ну, что-то. Сондай. Ава. Фарик, Лиза, Карапак, Адыши. Ава. Азбян, Ямала. Аммен бала кіргісі келіп отыр. Ава. Каждый сегодня лучше шыққыт не ғой. Вот, Адыши. Мына тағы 8 адам жинаған қазір. Так, төмене жинайын ба? Карло, мына. Ну ладно, портамыз. Выбай. Есіге тастайын ба? Яғыл, братан. Ондай зат кетемін. Ойбай. Что там, братан? Дайынсың ғой, ашуға, болды. Мен бір жақтан, бір жақпен ойнасу керек еді, негізі. Қалпақ сияқты ойнатаман деп тұрған жерім еді. Соған іргіліп қалдым жаңа. Содан кетіп қалдық па? Души, жеге. Что там? Бак, зак, жесіп, резеп. Осам негр өтіп тұр. Это 8 толды ғой? Ассалаумалейкум. Сен, сейчас принять. Қабылдадың ба? НК нахуй тастады ғой. НК-300. Да. Ондағы. Да, қабылдадың ғой, братан. Жеге, салам алейкум, әке. Қалай қаласыздар ма? Енді көріп қалғандарым болсын сіздер. Қаласыздар ма? Что там, жеге? Қалай болған тұрмайлар? Ну, азлау болып тұр, бірақ. Қалтамай. Ұпы таста жерді, жеге. Бақыма, монах, адушы. Ойба. Москва, бәрі затты еріпсен ғой, бірімлеп. Ерінбегені. Драгон. Ну, еба, дұры тастадым. Да, қабыл еттім, братан. Өзім шағындаса көп қол ғой? Ұрызан. Жеге, адушы, папа. Папа жөрінде? Жасық, рахмет. Еба. Медленно. Рахмет, жеге. Өлік ашады азға мен. Омал, ұзақпайым. Еба. Ойбай. Роза, это андай. Не береді. Ойбай, 147. 147 мың еба. Құры поддержкамен 147 мың нормально ғой. Сіз аузылып қалсам ет шығарма. Весельден бір сықылама ғой.
от души жеге қазір матч бастаймыз. Ақырында вау ойнаймыз қатылмасаңдар. Че там, Джига? Ассаламу алейкум. Ой, это тобойс, как это меня. Что там, бүгін көрістік па? Сіздермен? Кіммен көріскенмін, ұмытып қалдым. Okay. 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 Марко. Так, давайте. На, көріспегеннен білемін. Шақырдым ғой, братан. Что там? Ассаламу алейкум, Джига. Ауылсыздар ма? Let's be friends. Ауылсыздар ма? Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Қабылдамай тұрсың ғой, братан. Жақсы ға? Вау. Что там, Джига? Ауылсыздар ма? Что там, қалай отыр матч? Ауаңыз бар ма? Ой, братан, 75 ба? Ой, братан, салғайт. Так, Джига, баршаға. Ассаламу алейкум, қалайсыз ма? Көп атасап бермесіз, от душина. Пушка жетеді сол. Ода береміз. Маған тастап ем ридба. Болды, тастаған болсаң дұрыс. Мотик. Марко сен білем ау? Да. Родной врачка ба? Марко. Кір бүгін Марко тағы ойнаймыз. Ой, ебать. Ой, братан. Не жібердіңдер? Бәрі ашса. Болды, атаман, ұдылшы. Сен Марко, что там? Ана сол дроп негіз қаяқтан келіп жатыр? Көп адам дроп жинап қойған ғой. Эрбадан алып аттың ғой, эрбадан. Да. Ал таусылды алып, бәрін жібердің. Не болып кетті? Ойбай! Анау 75 мың екен ғой, От души, братан, я сейчас списну. Ебать. Шамалап қалды. Да, айыр вообще. 999 болдан прям миллионға жетіп қалдым. Ебать. Рахмет, братан, от души. Ебать. Айыр жерім бәден. Міне, ойнайтсың ғама. От души, братан. Ебать. Ютсен қалды ма? Жіберіп сен. Марко, сен фанатларың бар екен. Мен мақтап атат жатты. От души, братан, қалмадым. Білемін ғой. Сен, ана, братан, не қылса? Кім оны? Ой. Марко, сен ма? Ау. Болды, кеттік, братан, матчқа. Қыламыз, асамыз ба? Қазір, ава. Братан, сен не қыл? Сен бағана 4 минут алдың ғой? Короче, сен андай возврат покупкадан мен болу керек. Ешкім жасамай ғой? Возврат покупкада это көр. Братан. Ютсең ол андай подарка ютсе алуың керек, сен негіз. Бірақ қожаш? Айтып кедім Вайли бағана. парол ташиман телеграмма. Болды, давайте кеттік, матч қосайық. Let's go. Го. Братан, телеграмға жаз, мен саған түсіндіремін. Бағана жазып қалыпсыз. Былай, не, істен басам кіріп тұрған. Телеграмға жаз, братан. От души рахмет, братан. Мен. Яқ, мен қайтып өттім. Кеттік, Марко, фақат кемес матчқа керек. От души. Вот, жетеді, мынадан артық шығарды, е? Тио Марконы құлақ етемін дейді. Өздерін жауға шығып. Дұрыс жеге. Так. Вот дұрыс кеткілер ұмытпаймын ғой. О, братан, ашы бер, кет. Ас, кет. Miramar mı? Эрангел ашы бер. Ne Erangel? Эрангел қыла берейік. Bu Ya? priz var mı? Приз. Давайте тағы топ-1 МВП 50 мың сом жейсіз. Кет. Tamam. Kettik. Давайте кет. Дима. Топ-1 МВП 50 мың сом жігіттер. Сіз сора баста береді па. Мынау қазіргі 3-ші матч па. Және 50 мың сом сіздерге жігіттер. Что там?
от души себе поддержки вопросы, ой. 200 мың жинау не зарплата жеге. 200 мың pp 3 күнде. Ой, ой. 594, 50, 91. Давайте кеттік жеге. Праг. Так, бізде нешінші матч? 3-ші матч. Сіздер сұрадыңдар, приз бар ма дедіңдер? Бар дедім, міне. Давайте кеттік. 594, 50, 91. Öyle. Yukarıda gördük pozitif. 591, 50, 91. Vay vay. Vay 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 vay. 0, 1. Mына жеге кеттік. 50 мың сом сіздерге. Сұрадыңдар, беремін ғой. Бля, 75 мың ppm деп отыр ғой екен. Не болып кетті? Вообще тупить это. Албырап тастап жігітлер. Ойбай, ойбай, ойбай. 50 мыңда не қыл дейді? 50 мыңда не қайын? Матчқа қойылды ғой енді. Мен ашып отқан жоқпын, жігіттер, ешкімді шақыра алмаймын, білесіздер ғой? Мен ашып отқан жоқпын. Бізде 95 регионда, өзіміздің команданың, өзіміздің баладан, Карло ашып отыпты жеге. Мынаны қара, қабылдай алмаймын оны. Установление только владелец это тек ашқан адам шақыра алады жеге. Кеттік. Ойбай. Как это? Кеттік, Цеза. Отып кетсем мә деймен ау. Отып кетсем мә деймен. Отырсайшы енді. Отуға это не тупить етпе, ойнасаңларда. 26 друзья, қақтан кетіп қалады. Мен өзім жаңа 30 шырым шығып зорға бұладым. Жігіттер, білесіздер ғой? Так. Ақырға, не зат жеге? Ақырға. Так. Братан, совете кірсе, сөйтіп маған екінші хаттағы айтып, совете да, базарлық покупка деген жерге кір, маған встречать етсе, сенде андай затлар болу керек, маған встречать етсе, есік басқа, Или сенде жоқ па еді базарлық покупка деген жер. Ой, братан, короче, ID пароль жоғарыда көрініп тұрған екен ғой. Және болады ғой, өзім қайтем сүйе салып бересің ба, я Farklı жоқ, бере. балалармен. Так, брат, сал беремін. Короче, істері көрінген.
Так, жеке, давайте матч кіріп тастауымыз керек, жарып тастауымыз керек болды. 29 игрок. Қанша игрок көрсем қызық емес. Себебі ақырына шыққан тұрып берген это жеке жаналар ғой. Айырып жібердіңдер ғой жеке, айырып жібердіңдер ғой. Деп қабылдай алмаймын жеке. Это мен емес лоббиде жатқан 594, 50-90 бар. Мен де лобби тасып қойған. Так. Мындай. Нөл бір нөл бес болса, как неше? 5 минут поймал. О, что? Жиги, давай. Жігіттер, давайте топ 1 МВП 50 мың сом. Давайте басамыз. Білмейді қалар үшін жазып қойдым. Тағы білмей қалдым деп атпасын. Сұрады бердім, жеке. Давайте. Балалардың несі бесі бар? Одан артық несі бар? Так. Extraction game, оны жай қаралпа кейбір спортынан камбэк па, жігіттер, камбэк. Айыр жіберіңдер ғой. Лучшисылар ғой. Еба. Так. Жемасыз. Еба. Так. Жеге, неше? 225 мың допты, еба. Уже матчтамыз жеге, 25 мың. Списываем, причем, конечно, закрыто, дальше. Я не двигаю. Так, 14 игрок. Бізде 3 минут уақыт. Ал сағат 1.
бірақ қайде жазылды риба 591 50 90 байт мен қате жазған екенмін ба 594 жеге қате жазыппын мен мен қате жазыппын кешіріңдер жеге қате жеге уақыт соз братан басқа жіберме уақыт соз Карло братан уақыт соз 5 минутқа уақыт соз ID қате жазып қойған екенмін 01:10 баса братан жаңа 75 мың pp тастағанға мен бүйтіп жүрмін ғой ойбай жаза от души ебать жігіттер қате жазылып тұрыпты деп айтпайсыздар ма ана кірген 60 игрок стрим снайпер екен көрініп қалды бар ғой қате жазылса ham кіріп кете бересіздер ма ебать жеге что там жігітжалар ID қате жазылған екен жігіттер но мында туғырладым так шумит бар жеге алпыс төрт айттым сонша игрок қаяқта өзі біздердің деп мен мерси мен неге шығарады білмеймін ғой мерси личныйға айтпады бәрі онша снайпер білдіріп қойдыңдар ғой білдірмей жүре беріңіз білдіріп қоя берсең басылайын ба ғой қазір жігіттер так ID қате жазып жетіпсіз бір сыйлар сіздер сыйлар ғой қанқа киберспорт сыйлар сіздер сыйласыздар ғой сіздердің арқаңызда ғой бәрі ешкімнен ғой вообще сіздердің бірлігіңіз ғой жігіттер просто так мен сіздердің бірлігіңізді алып шығып көрсетіп беріп жатырмын вообще түнгі бір болуына қарамастан любое время жиналып тұрады братан уақыт таусылып қалуы мүмкін ғой так давайте 72 но 018 топ неше қыл 50 мың сан да жігіттер сөгінбе мынау сыйласып кене бір 29 голос қалай жігіттер давайте голос қолдап қазақ это біздерде қазақ көп екен 15% қазақ екен өзбектен көп екен қазақ
бірінші карта болады топырақ оны айта алмаймын ешкімге ешқашан. Любой время өзіміздің бірге болып жүрген еуропларымыз алу керек болды. Сол жағына любой время поддержка етемін. Так, 9. Уақыт кетті, уақыт. Давайте, 74. Ну, 1 минуттан кейін сразу easy, старт. Так. О, братан, бірінші дұрыс алды. Армиян бір ғой, армия. Ну, жігіттер, это мен арасында поддержка жүрдім. Ей, А? бәрекет тапқайсыздар, гүрре дешеп қайсыздар, гүрре башыңызға бір туып, Құдайдан тапқайсыздар деп. Мына беті жарасы жүрді. Күйеуін өлтіріп тұр. Кім кереді? Так. Ну, енді 4 сағат стрим болады, құдай қаласа, иә? Bootcamp ойнаймыз ба содан кейін, или тағы бір матч ойнаймыз ба? Бізге уақыт. Страк. Х, пуля, У, С, B, C, D, E. Альпа, брат, мен нәрсе айтса, брат, мен шығара береміз. Білмеймін ғой, нәрсе. Қызыл суретін қойма, мен сені шығармайма. Қызыл суретін эффект болды алып тастаң. Не, қызыл суретін қоя бересің? Мен аналарды қолдаймын бағада. Но себебі қызыл суретін қойғанда мен ерім ішіп кетеді, бар ғой, эффект боласың ғой. Но қарылпақ болғаннан кейін арылтамын. Берекет табылма. Неге ғана қоясың? Так, матч басталды. Но былай қыл керек. Өзіміздің балалар ма? Олардан айыра бермең да, это көркіл. Бірақ өзіміздікі жігіттер, мен айтамын, любой время. Өзіміздікі Қарақстан деп айтпаса, кетіңдер. Любойны айтамын жігіттер. Постоянно это стримлеміз, сөйлескенбіз, қырылысқан болғанымыз түсіндіресіп, но болды, это одной күнді ақырында. Какой-то өзбектер емес, ол өзіміздің Қарақстан өзбегі. Любой время. Өзбек, это өзбек деп айтамын, но бірақ айтады оларға. Мен бізде Қарақстан өзбегіміз деп айтады, любой жерде жігіттер. Сол затты тура түсіну, е? Өзбек деп айырудан алдым, сол жақлана тұрды берем. Но Қарақстан это өзбек болады. Но өзбек деп мен де айырама жігіттер. Но бірақ ойта айырудың затларына қараң жігіттер. Айтты ғой, любой жерде Қарақстанда
Жоқ, Қарақалпақстан ұғымы. Алжида. Киберспортта ұлыма Қарақалпақстан жоқ. Музыкалармен бірігіп, соны бүйтіп осындай активпен жігіт тұрсаңыздар, PUBG-ға сразу чатларынан бәрі затын алып қоямыз, Қарақалпақстан, Қарақалпақстан, Қарақалпақстан деп. Бір сезонда Қарақалпақстанға ғана жіберсе, жеге. Артына бірліктен. Бірліктен өзбек бар. Мерсі, сен кәм өзбек ба? Спаса. Давай-ка. Может, ты это спокойно. Джига. Так. Эба. Қазақстан мен Өзбекстан дауыстары айыры. Так. Страх это городок. Жо, либо это лишнее. На. Смокер. Так, смокер только. Макдак. Там, так. Там смокер, шагло, олигарх. Убивай. Нормально. Так, подожди-то. Так. Елуек игрок в СП. Дракон. Так. Лорд Санта Дракон. Из чего? Лучший собак.
Так. Win. Чиз. Win. Танта. Лорд. General. Так, Джига. Так. Малик Вавилон, Малик Фердинанд. Сквёз. Ума. Но хороший не жди, ойын ортасында. Чё за, Чё за? Так. Гения! Ойбай. Арасында бір қарсы шығып қойды. Үстен басып өтіп кеткенде күші өтіп кетті. Но! Білмейді, гений, білмейді гений. Ал, артында болса, Н95 ден. Это ташкентский команда жейстер, Н95. Білесіздер ма? Конкретно өзбектер бар матчта. 14-15%. Қазақ 14%. Өзбек 69% қарқылпақ. Так. Гений. Ойбай. Вавилон. Басып кетті ма? Фердинанд, диджей, пиде, слез, арабский. Нормально.
Jiki cana. Vardı lan gene. Yalnız. Space. Onu alamaymadınız. Так. Fire. Мalik гене. Ева. Варила. Вай. Сеза, что там? Bir өзі қалыпты ғой бейшара ойбай. Қалайын ба деп тұр ғой бірақ қайтпайды. Қайтпа. Қантерлер. Бак я. Еба. Сеза, кетіп қалдың ау. Сеза, кетіп қалдың.
Баки Барнес. Еба. Қызық жағдай, иә. Так, сізге арай керек картамызда 21. Пуля. Пуля. Страх. Эксла. Давайте. Ой. Топ один вариант. Скриншот пешкалар, жігіттер, топ прямо па, еліңізім. Малик пьяни. Малик пьяни. Сезар машинасына алып қашқан ұқсайды. Skills GG. Сейчас бэк. Ага. Некробаба. Ну, молодец. Так. Пуля. Фаерстрак. Фолс команда 19 игрок. Нок! Пуля! Еба! Мен ондай ойындықпен. Пуля нок! Фаерстрак! Но команда сабына жақсы ойнап отыр. 2 килл. Ойбай. Мына қырғаны ғой. Так. Томе. ВП. Вампайр ма? Қалай бұнда? Тоне.
Тони, Севен, Джонни, Бэй, Уизард. Ну, таза командалар жетер. 8 kill. О, Ламер. Бір уақ. Нок. Қалибек. Қайтадан қап қойдың, қызықтан қап қойдың. Ол бірінші команда құтыруда. Екінші команда қарсы. Ну, екінші команда подарки емес. Жақсы күтіп алады. Каскің итін киіп алған, ойынның итін көрсетем екен. Давайте. Сұрақ. Аха. Ойбай. Севен бе. Ойбай, лак. Минус. FF командасына. Как? FF деп бұнға вампайр, ну. Сары команда. Малик, Ислам, Сайзен, Неко, Жазырбек. Еба. Ша. Қызық вообще так. Жігіттер, лайк басып қала, жігіттер, от души. Давайте басшырик. На. Қыздан сасып кетеді жігіттер болмаса. Ұмытып кеткеле бар ма? Оған қыздан телефон алмай айтқаны. Болады жігіттер. Қазір болады. Дайын тұрыңдар,
Мені таныңызға нақы қарайын. Болды, нақы қарайын. Таныдың ба? Қалай, Инжибаев, что там? Нет, почек нет. Мен бір затты қатты алаңып отқаным. Сайзекс, ислам. О не, что там? Ана, вампайрда Тони деген үйрек бар ғой. Вообще так. Айырыз деген бар ғой. Осы кеше жақында болған PUBG чемпионатында. Вампайр айтады. Айырыз жіберді ғой. $2000 көмеді. Ну, соған ұқсатып Тони деп жазып алған ғой. Адамдар 50 те жиналмай жүрсе, анау 51 зат келмей шықты ғой. Сол вообще матчта. Гения. Тони, что там? 7. Wizard man. Малик қинап атырыпты ғой, еба. Малик, что там? Малик гения. Айыр жүрдің бірақ қойға. 5 кел. Ойбай, ойбай. Ойбай. Ойбай, точно бара беретін айтамын онда. Жүжер, чат тоткалар. Душина помощь керек. Так, Малик гений. Молодец, еба. Малик гений, но сынды ойна, молодец. Хорошо. Вавилон гений, сөзіме пердені. Но қаяқтан келген үйрек вообще хабар жоқ. Мен реймен ақпарат. Көрсең көріп, ашып қойыз. Ислам Сайзекс топ-2-де. Топ-3-те. Черный бейби ма қалай? Түп Топлен атын 7 бей Wizard Тони. Тони ұқса ойнамады. Тони. 14 кел топ-3-те. Қалибек, Рикс, Рубок, Қарылпақ, 0 кел топ-4-те. Топ-4-ге шегем. Килсіз жетіп келу бұл қандай машақа, білесер масер. Страх, пенсил. Сейчас Уэйн, Марка, 4 кел. Марка, 25-ші орында жүрмексен бағана. Осман Хан, Некробаба, Вайне, 1 кел. Жазырбек, 1 кел. Нұрыке, Багас, 0. Страх, Пуля, и все. 3 кел. Скилл, хорошо специяда. Ну, қанша? Так, 8 кел, топ онда. Стеу Панчаш. Карла, Роза, Мұрат Эксен, ең сумына 2 кел. И Сесар, топ 12-де, 0 кел. Ден, Пума, N95 командасы, это Ташкентская, топ 16-да. МК6, 0 кел. Равен, Сан, Бредан, Визен, Сан, Ха. 3 кел. Атулорд, Санта, Дракон, Генерал, 3 кел. Джасик, Мажор, Карикин, топ класс, 2 кел. Рич Мафия, Демон, Зерон, Мандак. 9 кел, топ 19. Зауса, Релакс, Лей, Анаса, Таман, FF командасы Қазақстан. Топ 19-да, 0 кел. Илхам, Шақлы, Олигарх, Смакар, 3 кел. 21-де, Найл, Зереп, 1. Тек Султан, Вали, Джасик, 0 кел. SWF скел, но 0 кел. Вообще Атлас. Тіл білмейді ғой. Вау. Екінші орынға есіп білмеймін жекте. Вавилон гений, сөзіме перден. Топ 1 МВП. Менімше Малик гений. Сөзсіз, топ 1 МВП. Елің ұзын бөлмет. Алып кетсің баты смело. Сырасы перемен. Но 16 кел. Жақсы. Малик гений. 2 кел қолан игрок. 9 кел. Сөзіме ең жақсы игрок. Малик гений. 1 кел бол командасын топ ойналып берген игрок. Қандай ұсқыпсат игрок. 132 лайк жеген. Давайте. 3 болды. 3 күн призовой бірінші матчтан бастап ойнап атпыз. 3 болғанымызда тынбай жеп атып мысалы. Өтірікке 3 болыпты ғой дей бересіздер, Еба. Өтірікке айта береді
Так, Малик гений, так, житер. Малик гений, это свои подарок жіберген екен. Ол так болады. Что там? Мирамар, го. Затоним, житер, что там? Бұяқта хабар аламыз. Так. 225 мың. Кім күтіп еді, жігіттер? Кім күтіп еді? Жігіттер, ID. Жігіттер, мұнда ID. От души нам подарок. Лайф, что там? Жігіттер, поддержку жіберің. От души нам. Окей, сейчас от души нам. Как? Шотник, братан, от души, еба. Как ты едің? Атулар, рахмет. Ну, барлығын оқып шықты, ja? Страх, рахмет. Так. Қазір мен туризм тоққан екен. Но, топыр МВП алды ғой. Соны шақырып төлесейін деп. Это, біреудің атынан біреуіме топайды алдым деп жігіттер. Қанды ше? Так. Сол өзімен сөйлесіп, лучше өзіне беремін да, жігіттер сондай ғой. Сол жақсы емес па? Қазір бір күн көрмеген күн бар. Nexus. Мені кешір. Бір күн көрмегенше өшіп тастаппын бір өзін жігіттер себебі. Көріп тұрса ғой, бұлай барлығын это қабылдауым керекпін. Ойбай, гений қайда? Малик гений, это топ МВП. Меніңше. 9 килл? Мирама. Жігіттер, мен ID тастап қойдым, попатасы жерін, да? Малик гений. Мұнда. Вообще айыр. Читер емес па? Тастадым ғой, кешеш. Чё там, Малик. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам. Қандайсың? Жақсысың ба? Чё там? Ойының жақсы ғой. Молодец. Читер емессің ба? Қайдасың? Еще карта ташап қой. Карта тастадың, ше. Қайдасың? Toshkentdan. Ташкент? Молодец, ше. Көрдің ба? Чат. Стрим болып отыр, білесіздер ба? Қалай келіп қалдыңдар? Салам алейкум, брат. Уалейкум ассалам. Салам алейкум, жігіттер. Что там? Жақсы ба? Ташкентте бәріңіз? Да, норм. Aka-uka kartoshkachilarga salom jo'la. Ташкентский ма? Wizard Teamboy. Да, салам алейкум, давайте. Тағы бір матч болады. Смело ма? Смело аптасызсыр ма? Xorazmskiy Xarib bile. Кімге қарайсың, кімге айтасың сен? Wizard Me plus VP Tonic. VP X Tonic. Соларға айтатсың ба? Мен қарайсың емеспен ғой. Мен қарайсың емеспен ғой. Мен қарылпақпан ғой. Да, знаю. Болды. Мен сені түсінбедім. Просто стрим көріп отырады, ола. Соларға айтатсың ба? Біздердің балалар қате түсініп қалады да, соға. Да. Өзбек болсаңыздар ама құрмет етіп тұрман, жігіттер. Негізі өзім міндет айырама. Ойын жағын айырама, былайша сыйластық болса, сіздер сыйлас не алсаңыздар, мен одан бетер сыйлаймын сіздерді. Окей? Малик герой, от души, это сен призван пассажиром үлесіп, пара? Карта тастадың. Ат фамилия қандай? Абджамилов па? Да. Допыр МВП. Жігіттер, көрдіңдер ғой, так, Ташкенттен кепті ойнап отырыпты өзбектер. Аяқ астынан. Молодец. Қайран қалдырдыңдар. Қазақстан мен Түркияның күні шығар деймін, кеше это Қазақстан мен Түркияның күні болды. Так. Араларын. Мына ойының мен это профилінде статистика тура келмейді ғой сенің. Так. Короче, сен білмей алдың ғой.
Абдыжамилов Абдықадыр, ә? Гений. Инфо берсі. Гений, микрофон қос. Гений, Да, он вот. микрофон қос, Гений. Да, сейчас. Бірге отырсыздар ма? Афка. Соғы, это азыр мен тасасам қабылдап алдым деп айтсын, но енді это сен тағы маған лишний кап керек емес. Да, сейчас. Кесін. Да, уақыт кетірмек. Жігіттер, адушина попа тастап тұрын да, жігіттер. Попа тастап тұрын да. Это бағытылы болып отыр еді. Қарап көрің. Да, болады. Правда, еще будут кастомка? Да, болады. Попа тастап жерме, попа бар ма? Популярис бар ма? Да, на, брат. На душе, еба. Тастаңса. Молодец. Детка, брат, Атабек атышы Ну, рахмет, Малик Гене. Малик Гене ойында ғой, еба, микрофон қыз. Малик микрозе yoqing. Включипті мен ечке. Малик, уақыт кетіп отыр. Да, eshitolmay. Естатсыз ба? От душе, Вавилон. Короче, қара картаға қарам, мен ақша тастап тұрмын, Ой, Вавилон, тықып қойғалам керек ғой. Рахмет. Қара картаға кетті. Мен чегін тастап қойғалам. Hozir qarayman. Қарай бер. Тап дәлі момент, қазір жібердім. Сен сөйлеген микрофон қоссаң, саған тастап ақшаны. Но чегіңді тастап. Адуше, құрметті достар, сіз сыйласып қойып жүрсеңіздер, кеудеміз есігіміз ашық. Адуше университет. Вот. Адуше, қалмастан. Қош келдіңдер. Пока, сөйлесем шеге. Abdusho aka, rahmat. Так, Жиге, көрінер ғой. Ойбай, Коко, рахмет, братан. Еба. 234 мың, еба. Еба. 234 мың, Жиге, мұнан 250 мың қыз жіберексі, но ұйқыламайтын жігіттер. Но қалғанын 75 мың мен бір лақтырып, бір ұйқылаймын жігіттер. Мұнан 250 мың қыз жіберек та, көп брат, Рүстем, бұлай, Абдуше, бірақ мұнан 250 мың қыз жіберек, Жиге. Ну, айтып отпын ғой, жігіттер, до конца стрим, мұнан сағат 5-ке шейін стрим болады. Мұнан ұтым керек, мұнан. Мұнан бір түрлі ғой, жігіттер. 234 мың, это поддержкамен жинағаннан кейін туып қалу, это жігіттер, бір түрлі ғой. Жігіттер, мұнан поддержка жүрген да. 234 мың. Но, мен бұлай поддержка жайма жігіттер. Телемаркасымен сөйлесті. Что там, жігіттер, баршаға ассалауму алейкум. Алсар ма? Қалайсың? Ойба. Ассаламу алейкум. Жақсы. Что там? Алсар ма? Шай. Не қылсың? Құдайға шүкір. Болды. Что там? Қыла деген сен ма? Брат, ол режим лобби аштың да, брат? Болады. Қазір ашамыз. Жеге. Да, болды ғой, сен акцентіңнен, сен сөйлегеннен білдім ғой. Так, Жеге. Қалай дені сау бар. Жақсы жігіттер, алсар ма? Конкретно это. Да, вау режим ойнаймыз, но бірақ табыр катка болу керек. Балалар деген айрамыз өтіп. Неге Мирамар жібермей жатырмыз? Мирамар андай нені? Короче, біздердің балаларда Мирамар жұмыс кетілмей деп та. Мирамар жоқ та, осында. Ат деген, Да. сол жері қате болыпты да. Ертеңнен бастап, анық айтып, инфо беріп, постпенен, неғылап, картамен, барлығын түсіріп, барлығына эффектін қараймыз. Азы тек уақытқа сөйлесін. Жігіттер, давайте попытаться жөн да, Адушинан. Рахмет. Попытаться. Курска жетеді. 250 мың болсам да. Сізге басын Шай қызыңғыпты, рахмет. Рахмет, аяқпа. Жандар алып тұрдың, Киім бар ғой, киім. Көрсек, киім. Қазір.
Жоқ, балалардан былай сұрап шықсам, араласып, сөйлесіп, болмаса табылмай қала береді мен. Негізгі атың кім о, негізгі атың? Кейін айтамын. Ридба. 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 Ридба ма? Да. Жақсы. Нүкісте тұрасың ба? Иә, Қалакөл тұрамын. Қалакөл ма? Да. Жақсы. Танитын ұқсайсың ба? Танитын ұқсайсың ба? Көп адам танып сендер. Танит деген ғой біздерді. Мен танып тұрған жоқсам ба? Иә. Кімсің? Қайда ма? Символ болып жатыр баға атым. Қандай өзің? Апамызға бар. Қойдам. Жеге уақыт кетіп жатыр, жейді. Давайте, көрсеміз. Душе жетер. Стрим түсірген жақсы шығар, а? Стрим түсірген жақсы шығар деймін. Да, Аллаға шүкір. Жақсы ма? РП-дан не өткізіп не алмай жатсаң, ойнатпай жатсаң, РП-дан бір үлкен РП ма, бір 1000 үй ма? Ассистент ғой. Скоро турнир болады, еще бесплатно. Бәрін бірден қыла берсек. Но еще басқа стримерлермен бірге араласу болады. Ну, бірден емес, енді ассистент барлығы. Мені бір баланы шығарып тұр, мен қазір стример бір баланы алып келейін бе? Кім оған? Нөкістің баласы, Нөкістің, Пуля деген. Стрим бола ма? Танымайсың ба? Жоқ, иә. О, пранк түсіреді, конкретно. Ішін қатып қалады, көрсең ма? Пранкқа кетіп қалайын тұрмыз ға? Нөкіст. Пранк па? Пранкқа кетіп қаласың, пранк деймін, пранк. Қазіргі пранк болмаңыз. Иә, пранк қазіргі, асырдым жоқ. Арқайын еғамыз. Не olursa стрим болатын болса хабарласын да. Маған мен Қарлпақсып па? Маған Қарлпақпан деп маған прямо айтса, Қарлпақ лучше постоянно дерзкий болады. Маған Қарлпақпан деп айтса, маған лишний әңгіме айтпайтын болса, мен сен осы уақытқа лишний әңгіме айтпаған болса, кіттай болса, минет еткен болса, мен өзім барамын. Давайте ке бірге стрим қылшышы. Сен жұрт танысын, бірге стрим қыл деп. Өмірсе араластырып, сөйтіп істетемен да. Егер таныса өзім барамын. Егер лишний зат айтпаса. Мәселен, біреуді қолда деген кезде. Воспитание күшті ғой, воспитание. Құр таланттың керек жоқ, бір-бірін мәселен мынандай сыйлап білмесе. Конечно. Құр таланттың керек ғой. Ол жетер. Бір баланы шығарып тұрса да шақырайық. Кім о? Мен есть конкретный жылдат намыса конкретный минет еткен болса, дұрыс саған да дейді. Дұрыс саған. Сонша адам қарап отыр. Яқшы тезірек шақ. Не қыл, мен састап алып келейін, састап. Давай. Қайттан бір жіберейік та. Болды. Көп жауап. Болды. Азанға дейін болады, 5-ке дейін болады. Давайте жеке, жайшы. 5-ке дейін болады. Вау. Вау емес қазір не болады? Вау керек емес, именно шындай не. Жеге көп сөйлесіп жібердік, кешіріңдер. Сөйлесіп отқанлар. Ой, шынбай да? Рызақ. Түнімен ұлыма келмеген. Сөйлесіп көрмегендеріміз бар ғой, ішінде. Что там, Рома? Уалейкумассалам. Сен маған көрсі кәсіп мен, Шынбай. Ұлдышы. Попы жіберса, жіберіп қойды. Ұлдышына. Ой, бар екен ғой. Жігітек, попы керек ма? Не бар? Салам алейкум, братан. Жақсы, амансыздар ма? Братан? Аман, братан. Жақсы ба? Братан, неге? Яғыңыз.
Яғни сен ба сөйлеп отырған? Сұрақ бар ма, братан? Да, аз бастан да. Но это маған әзірге поддержка керек болып тұр. ПП-дан. Бастап бердім да. Стрим көріп отырамын ғой, братан. Кім бастаса айта бер. Болды. Ауа маған как? Ана кімге құлап қалған шығар аты кім? Карло братан құлап қалған шығар. Ішіп көрсем видеодан. 234. Жігіттер ПП тастап жүрмін да. Чуть-чуть. Кітте поддержка керек. Ойбай, 235 мың, ну, рахмет. 235 мың, 230, ну, нормально. 235 мың, 500 лира. Жақсы, это Рома, Ким. Қай жолғысың сен, брат? Бүгін 200 лайк жинаса айтамын. Айтамын ғой. Стримді айтамын ғой. Байқамайтын болып тұрсың ғой, Сайзек сен ба сұрап отқан? Да, болды. Что там, жігіттер, қаяқтамыз негізі? Сіздер қаяқталсан бір ауыз айтты да? Қарапақстан? Қай жағы? Қаратау дейді, Қаратау. Қаратау, не ба? Ойыншы ол жетмес па? Қаратау? Да, оны білеме, ойыншы ол жетті, Қаратау бар. Әңгі кісілер қая? Оңырақ ба? Да, әңгі оңырақ. Ойнаймыз. Қарызектен, братан. Қарызек. Қайсысы? Разақов ба? Мен Разахов. Қарызектен. Я, братан. Флагың қазақ, мияғың өзбек. Несі бұл женем? Регион ғой, братан. Да. Қаралпақтың балаларын тартып ойнау керек қой. Болды. Так, бірақ. Хотя мен байрақты қаралпақсам ғой. Ойбай. Брат. Қаралпақтың байрағы бар ма өзі? Руанда ғой, хотя Руанда. Не дейді? Өзге елме қарт, брат, не үшін ол? Менде плаг өзге елме қалды, не үшін? Уақыт сұрап тұрған шығар? 35 теңде тұр ғой. Сол ғой, 35 күннен кейін өзгересіз. Бағаласам. Да. Дәжден болады, брат. Да, аз болса. Да, дірәңгі болады. Болмаса буткем шығарамыз. Кеттік жеге, уже адам болды. Удачи. Да, ойын көреміз, жеттер, давайте. Ивент болсақ, ше, сол, ивент қылайық, сол. Нормально. Давай. Кеттік. Да, қопа керек, жеттер. Адуши, сынат қаларға рахмет, сынат қаларға адуши. Кесегілер. Ойбай, менде не жоқ қой? Аты кім еді? Так. Қоңыраттың жекеті. Убайдулла, маған лоб ашып бер. Убайдулла, что там? Что там? Брат. Маған лоб ашып берші. Қолың бос па? Қолың бос па? Лобби? Да. Бля, лобби жоқ мұн, озып қопты. Лобби бар ма? Бар, айди қақтан аламын. Эрангел. Ивент қылайық. Ивент. Ивентті құтырайық. Ивентті шоға бұрыт. Эрангел ивент қып. Болмаса. Онда болды. Эрангелді просто нашы. Болды. Атыш. Ай қақты аламын. Пароль бір қойы бір. Қақтан аламын. Өзіңізге жазып берсем бай ма? Қаяқтан жазсыз енді? Телеграм, YouTube, PUBG. PUBG-дан да? Болды. Давайте кеттік жеге, Разақов сен білмеймін ғой. Эрангел ойнаймыз ба? Эрангел ойнаймыз тағы.
ивент ашып білмеймін деді, но уақыт кетіп барады. Давайте кеттік. Разахов, это сен білмеймін ғой. Кет, жеке. Тұрады ғой правда. Енді оған түсіндіріп отырмаймын ғой. Рокет. Энадағы рокет сен ба? Рад көрсе қанша адамды қарап тұрсам. Білемін. Енді рас 235 это қанша адам поддержка етті ғой. Ебай. Сол ұтуым керек па жігіттер? Но ПП-да қанша экономить етсем, мен соны практа жұмсалатпын жігіттер. ПП-да қанша экономить етсем. Вау, ойнаймыз. 5:00-ге шейін стрим болады. Вау, до конца ойнаймыз. Но болмаса паблик басамыз. 4-4 ойнаймыз, болмаса 1-1 ойнайсыздар, болмаса жігіттер. Қызығымыз. Так, мен орындаман. 643-799. Аде. 4-ші матч. Жеке, кеттік. Не ивент, простой, клавер, да? Простой, жігіттер, простой. Кеттік. 643-799. Но призовой қоймадым, жігіттер. Призовой қоймадым. Иә? Айтып қойдым, жігіттер. Тағы түсінбеймін. Топ призовой, өзгерсем. Давайте. Барлық жаққа уақытты қадап тастадым. Қадап тастағансың. Так. Так. Го, балалар, го. Лайклар, жігіттер, 150 қол жіберексің? 150. Давайте. Поддержка аламыз. Да, білемін. Дұрыс. 643-799. Найден. Барлық жаққа уақытлар, барлық тасталып болды. Ну, енді кіру қалып. Так. Музыка. Мен өзімде болғанда мынандай yaptым. Тас қағылып тастайтын ба? Кеттік матчқа деп. Қап қойдыңдар деп. Let's go. Ну, 35 игрокты мен запрос қақтан тастайым ба? Правильно. Ладно, братан. Қалай қабылдамайсың? Коко. Не, друзьям, полуатыр хотя. Бір күн көрмегендер жоқ деп тұрған. Но айдилар рынокта тасталды, көп көрсір ба? Смело кіре бересіздер. Что там? Ақырғы матч кімді алып береді? Стрим ертең бола ма? Күнде болады ғой жігіттер. Брат ПП берем. ПП жәрдем беріп жіберем. ПП-ға өзім қораға кіреді ма жігіттер? Ну, ертерек айтыңызшы, ертерек. Бірден дегелер өшіріп отқан жігіттер. Бірден. Бір күн болма кірмеген. Кім бар? Бір күн кірмеген. Адам сайламай ма жігіттер? Бір тұрыс қой. Бір күн десе, үлдәлі. Bon.
Бүгіннің өзінде жігіттер 70 адамға друзья тастады ғой. Ебай. Наш соғырақ адам удалить еттім жігіттер. Кешіріңдер. Нешені айту керек. Так, кешеде. Жігіттер. Ойбай. Мында ғой. Айди, старт, мында ғой. Давайте, кет. Тұрыңдар, жеге. Ne, atmazsak. 10 adam жегіт. Баста 10 адам қабыл аттым. Давай. Азиковға келіп тоқтап қалды ма дейм, Давайте кет. Сақ нешеде? 02-20 қойсыздар. Толып қалсақ кете береміз. Разақ команда жоқ па? Білесіз, жігіттер солай салайық. Түсінсі бе? Командасы жоқ па? Лимит толқап 20 шодан бақтырдық ама я. Вот все, ну, нормально. Нөлік 16, уақытқа қарап төлесіп, давай деп кіріп атқаларам бар ғой, жігіт деп қабылдап кіргізіп жатыр. Бірақ менде андай. ПП, рахмет, Рома, Ена Баки, рахмет, еба. Рахмет, Ена Баки. 236 мың. Да. Так. Жарайды, бірақ тұрады. Болмайды ғой? Болмайды, жүктер енді 2-ден 16 минут кетті. 44 игрок кірді. Ну, нормально, но еще менде емес, мен ашып отқан жоқпын жігіттер. Тың кетті қалып жатыр. Тың кетті ғой. Давай. Біздер екінші флоттамыз. Флот армияда жүрген жүрсіз ба? Диагноз, что там? Разақ. Так, болды, Разақ, это. Ебать!
Разақ деп отырып, сен мынау наразақ екенсің ғой, болды, Разақ, таныдым. Байқамай қала беремін ғой сені. Так. 140 типа. 2 минут қалды. Деп қабылдап жіберсең, қабылдай алмайсың. Топ. Шығармаймын жер ешкімді. Ешкім шығармаймын ғой. Жеке, мен ашып қоншықпын ғой. Так, Разақ, брат, шығар. Шығармаймын дейді. Ну, жігіттер, шығармаймын дегенде ғой, но менде ешкім шығармаймын, но рас. И потом, тегілеріңіз бірдей емес, и потом, мен де емес ашатын, деп отырмын. Мында ғой, жеге. Типичалар. Короче, кім ашыққан? Ашыққан кім? И потом, чатқа қараңызшы, сөгін отқан кім анау деп отқан болса, прям кек қыла бер, жеке. Мында бізде ашыққан кім дейді ғой, қалды. 220. Жігіттер, кім ашып отыр еді? Қалдым мен. Үйдің белгісі болатын ғой. Бойдыла. Бойдыла, чатта қараш, кім лично сөйлеп отқан болса. Бетіне қыла бер. Но, сыйласып қалғанына. Бірінші сыйласып. Жеге. Сыйласып болмайды дейсіз. Болмайды. Так, басында. Сауыр қыламыз, тұтам, қаққа.
Так, и изи, ла. Так. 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 Ой, ну говорит, диагноз. Окей, кэп, каркалфак, но... Раза подай. Раза, буфайта жеске аштама. Давай байтын это, Так, мумия. Йоран. Раза. Баки барнес. Знады. Күтуде. Ал сағат бізде 2:25. Минус. That's Why? Damn, Jesus. Что там, лежат, а? Лежат. Видишь, ну там, ага. Появились, вот. Давайте, весь смог войн крепс.
Трекс. Да. Мафия. Манлак. Кем? Ну да. Али! Это. Али жаман кетті ғой. Решил. Ну, скоро он тағы келе жатқан. Күтіп тұр. Әрбір команда егілер подарок бар, рейдер. Не бар. Күшті ойын сыйлайды дегеніміз ғой. Так, таджи. Демон. Али. Ау, Азак, ну что там? Сен ойнап жатыр ғой. Не соқ қалдың мә? Ау, брат. Ау, Азак, что там? Мындай. Али. Не? Болды, Азак. Бірақ шайып кетпесең болды, иә? Но сразу ашалып қоямыз. Болды, жауап берді. Ничего. Итак, шашал. Ева. Как или саппа.
ровно 5ке шейін өткен да. Похай. Фу, чё там, саламат? Ива. Давайте файт kuramiz. Марко, Айс, Женя. Скилл. Басқаша естіледі, да? Шаймайма болды, шаймасың болды, рұқсат. Өзіміздің ғана ұстайсың ба? Май, файметлар керек. Шайбейтін болады. Тақтырма ма? Өзім. Let's go. Скилл. Стрим работает. Это... N95 береміз. N95 это болды ташкентке. Скилл. Чат көріп отыру. Да, чат көріп отыру. Сияқты. Мені сезініп отырсам. Чат көріп отыру сияқты. Что там? Скилл? Кума. Был, да, это стрим снайпер. Я его выключить. Болады. Бакке бармыз. Мына жата салды ғой. Жата қалды ғой. Сөйтіп оны
Ali. Давайте файт көрсетші бізге. Жандар жүрдіңдер ғой жігіттер. Али файт көрсет бізге. Так, красивый был. Да, за первого вниз. Так. Как инк. Так, Тара. Дэймон не сделался, вот что спокойно утро. Естественно, давайте файт көрсетсе бізге. Мына приз қоймадым жігіттер, ә? Так, приз қойдым. Ну, бірақ топ ойды алғаннан. Ойынның бәрін дайгназасымен сөйді көрсе жоқ болып тұрыпты. Rocket Bucky Struct салайық. Мына видно тыла топ айналып ойын көрсе жоқ қой, 4-ші матчта. Что там, так, а? Рыж. Что там? TWG. Давай. Рыж. Гуляем, игра. КГЗ. Эх, ну взяли. Al lегенда матчтың көкесі. Rocket, Rocket кетіп қалады қазір. Rocket knock. Это страх. No, страх призак қалды. Давай. Лок! Али. Пуля. Вай, да? Өзім деп тұр ғой Али. Беске. Және командаластар келді Али.
Кто там, Али? Али. Мигрант, шутник. Каракалпак командасы бар екен, ұрап кет. Шутник, Гока. Дұрыс. Шутник, мумия. Так. Буря. Шутник. Ну, 3-3. Hamda bir solo игрок бар екен. Каки. Ага. Шутник. Мила зона. Давайте қой, жеге. Қазіргі матчта призывай жоқ. И одан кейін буткеп или тудем. Яка вау болады. Яка практа 10 метр. Так. Практа 10 метр мол төмен ғой. Бірақ тип барлығы. Уля, мигрант, шутник, это, там шутник игрок только. Он еще на такие каркалпак. Катает таких стен. Улядан, абы. Но, бұл жақта каких-то вот. Бұл да, ешет перед черт. Жеге, ұмытқалар, лайк баспағалар, жете лайк басып кетеге. Дешіңі. Болды, прак болсын. Прак, это игрок. Ашы. Попада самала, попада задержишь. Прак ойнаймыз па деймін, жеге. Ливик па? Ливикке ешкім жала емес жоқ жерде. Ну, ранге болса яқшы деп тұптан. Но Мирамарға да жеп кірмейді. Мирамарда это карта загрузка етпеген. Барлық ойнасы керек, но карта загрузка етпеген. Но ертеңнен бастап айтып қоямыз, ә? Фрак қой. Ебать, нахуй. Я как то. Что ты клон? Зона, но шутник басым гаракет. Оля, ну, кстати, не деньги клиника. Алла командада болса зона жоқ. Шутник туда.
смело үлгереді соларға. Бұмыз жақын. Үш команда hem қолайсыз жағдайда. Эрангел, давайте прак Эрангел. Және 2.49. Эрангел, ивент жіберейік ше? Неге? Эрангел, ивент жіберейік. Эрангел, ивент ашып натап қалған. Мигрант. Джиги чая. Байқаш. Мигрант, нормально. Тұру залғады. Енді пулядан ойын. Какинг. Так, қосыл үлгерден солай Роке да. Роке. Какинг тоқтап тастады. Кер Каркалпак уже жақсы жағдайға шығарып алды. Мигрант. Шутник. Бірге 3. Өзің ашамын. Давай. Одыше разай. Шутник плохо. Роке. Бірге 3. Молодец. И плеватық па. Кер Каркалпак сөйтіп қалдеме уақытында аламан десе алатын команда топқа дейін. Көп көзге ілмек. Себебі браталарға посылка. Машин жарылған, Рамада жоқ па машин. Айрым үлкен жасты командаларымыз бар, братан. Жетер. Братан деп конкретно это өзіңіздің үлкен братаныз бар, сондай сөйлескен деп сөйлесесіздер, болды, ештеңе айтпайсыздар. Жас үлкендер көп гәп жақтырмайды ғой, сондай командамыздың бірі это Кер Каркалпак. Точкасында. Шутник жауыл алып отырсыздар, бірге 3 қойған. Мына команда анау-мынауға беріп қоймайды, жігіттер. Кер Каркалпак. Крема топ ойнай алады бұғана, жігіттер. Сіздермен маңғыстан тұрмайды, сондай бір команда бар, айрым. Майда болар болады ғой, арамызда. Ана аламам, ананы аламан. Өйтіп, лұма айтысып отырмайды сәлмен. Давайте кетіп болды. Сондай командаларымыз бірі. Коко, Роке, Кайфарик, Шутник. 11 килл топ-1. Роккиден. Молодец. 4 килл. Шутник, Пулян, Мигрант, Эхма. 6 килл. Какинг, Апкинг, 0. Ол 3 кешігім 0 килл мигел алғада. Кайф. Бак, Купалия, 5 килл. Султан, Мафия, Демон. 4 килл. Пума, 0. Страх, Бакисур, Рокет, 0 килл. Рейш, 0. Снайр, Айс, Марко, 2 килл. Скилл, Рома, 0. Каркалпак, Ижев, Каркалпак, 0 килл. Ислам, Ванес, Рагазах, 3 килл. Темчикатис, Фаер, Смак, 0 килл. Олигарх, я Пашезеро, Эланс, 4 килл. Диагноз, Гудбай, Топикс, 0. Улбек, Убайдла, 0. Люкан, Барбиш, Посук, 0. Авторитет, Кипо, 0. Не, вот это, или как? Смака.
Коко Роки кайфы, что ты? Он бір келіп топ ойнайды. Жазсын. Роки жетіген бар нәрсе. Ең жақсы игрок. Роки ең көп, ең ақыры келді ғой командасын топ ойнай алып тұрған игрок. Ярко Колпак. Құлақты деген тез жүрді ғой, ебі. Оташ МПКК. Го, Костом Кале. Костом Кале? Зато Костом Кале. Так. Так. Жиги жане. Да. Қазір. Қазір. Жиги. Рангел. Эвент. Эвент бар. Әйшіме. Ну, призывай житер. Жоға. Призывай. Понимаете? Ну, аяқ астынан бер жерден бар. Тынк, тұр. Епа. Жаңа 239 бар. Нормально, я? Джокер, елу бар. Молодец. Шушай. Хабарласыш неме? Так, тик. Охуя бар. Бля, шашады. Давайте. Дочереміз. Ивент. Разақ. Разақ, стартл. Разақ, стартл. Go, ерангел. Ивент жүреміз. Тас, я? Твиттера попозже говорить, как нормально. Чеки. Разақ қайдасың? Ерангел. Ивент аш, ивент, сразу ашсың, тастай бер. Яқла. Tamam. Это өзіңе таусың. Тава құрып кетті аузың, да? Что-то. Что там, короче. Лоббида шайын ба, ивентке? Ауа. Шашылып. Не қыл? Ивент ойнақ. Ерангел ала. Ивент аш. Білесің ғой, Болды, кет. Тағы басқа да шама, соған ұқсайтын бір бар. Ну, ол ең төмендеуде болады. Үшінші тұрды ғой, астынан санағанда. Сондай ма? Сондай еді ғой? Ауа. Давайте сразу кетейік. Білемем ғой. Ауа. Тақырып не стримге айтады ғой өзіңіз, я? Парольді бір Қарақы жоқ. Ана жерде тұрады жоқарда, я? Көрініп тұрады ғой, я? Ауа. Болмаса стримге айтып жібересің ғой, егер таба алмайтын болса. Давайте, болды. Житер, уақыт, тезірек мазмұн өткізейік, я? Ивент это қызықлау болады. Ивентке түсің, я? Чөтікке қал. Сырында көтерек.
20 сағат. Ебать, нахуй. Қазір ашылады жігіттер. Так. Шақырса болды мен. Чеки, чане. О, Разақ ойынға кім? Кет. 672, 62, 15. Матч. Так. 5-ші матч, я? Еба, 4 матч отыр. Так. Ерангел. Так, е. Let's go. 672, 62, 15. Пароль Б. Кет, жігіт. Бата. 5-ші матч кетті ма, ебать. Так, телеграм. Ссылка. Let's go. Ивентқа. Приз емес, я приз емес. Приз емес. Кеттік. Просто так, кайф. Носно кайфудай, кайф. Этот мен кім түсінді? Носно кайфудай, кайф. Ха. Да. Так. Узбеки. Давайте. Көрейік қане матчта. Өзбектердің күшін көрейік. Неге? Өзбектер 15% олыста қалып брадыр. Ерангел ма бұл? Ерангел да, Ерангел жеке. Приз емес, приз жоқ. Ama çok kötü var. Event это життер. Ерангелде event. Но просто так Ерангел емес, eventке түсіп, андай өзіңіздің матчларда ойнайсыздар ғой. Но сондай қылып, өзіңіздің паблик ойнағанда ойнайсыздар, но бірақ бұл жерде қырылып оқсан белгілері болады барлығы. Ну, мен сағат 5 күтіп отпан. Ең қызығы, сағат 5 күтіп отпаным. Победа қылым керек, көп атылды життер. Қатты поддержка керек. Қойған популарыңыз болса, беріңдер жігіттер. Вас көп жігіттер ID 54 27, 29, 21, 65. Казаки, узбеки, қарқылпақ, бәрін жақсы көрім жігіттер. Поддержка керек. Поддержка өжеріңіз жігіттер. Мұндай. Ойлаңыз болса беріңдер жеге. 237 но Руса живет по душе. Олигарх, Рахмет, Узбеки, Шутника, Рахмет, Майдалап, Еремегенай. Кеттік, жеге.
Или уақыт бар ғой, смело уақыт бар. Жігіттер, но екінші аккаунт, любой время, любой адам болады, екінші, даже үшінші аккаунт болады, но солардан бас жіберіп, жігіттер, лайкты. Это үйрекпамызда, әрбір лайкыңыз, но 5 адам жағып береді, жігіттер, серьезно. Бір-екі шығуына себепші болады. Жеки чане. Чик. Так. 19 грамм, но на поле. Мен уақыт қойып жібердім ба? Иә, уақыт қоймадым ба? Уақыт бар ғой, әлі. Шыңға бір егер оқытын, нормально. Разақ, мені естіп тұрсың ба? Кеттік, вау аш, кеттік, қызық болсын. Вау аш, вау режим аш. Ну, үлгерді, үлгермегендер, ну, бірге поддержка отырады, иә? Кеттік, жеге. Вау режим аш, Разақов. Ну, игрокларымыз әзірде осы жерде ғой. Кеттік. Разақов, вау режим аш, вауды ойнаймыз өтті. Кеттік. Так. Разақов, вау режим аш. Let's go. Вау режим аш. Барым. Менде лобби бар. Вау режим ғой. Жүр, PUBG-дан, нерден шығып кет, сразу қызық болады. Давайте, лоббиді жауып тастайық. Закрытты жауып тастайық, лоббиді. Мен саған үйретемін. Елі білмейді екенсің ғой. Лоббиді жауып тастайық, қазір көресің. Кет. Болды ма? Разақов, ке? Мен саған ашып үйретемін. Или саламат сенде бар ма? Ашып өзің. Так, жігіттер жауып тастадым, но сразу азыр тез толып, тез ойын қызық болады. Так, көріп атқан баршаға жігіттер үзілі болсын, но сіздерге одан бетер қызық ойын көрсетемін қазір. Сіздер ойнауыңыз үшін ғой барлығы. Қазір менде лобби қалмады ғой. Что там? Олма. Көрсетті ғой. Менде өзімде бар екен. Өзімде бар екен. Ля, менде кландық зат жоқ. Ля, лоббиң бар ма? Лоббиң бар ма? Өзің ашшы, осы. Қазір қойты мен наушын тауып. Болмаса, Марко да айта берің, братан, ет. Болды, Марко, кеш естіп тұр. Сен ашуға уақыт кетіп қалады ғой. Мына күнде ойнап жүрген балалар бар, сол ашады. Тек кірсең болды. Загрузка кетесің. Братан, Генжеев, братан, қазір андай вау режим ойнаймыз, кешегі де. Қызық болады. Смело университет болады, мен нәуілден Алло, Ридба. Шелтер.
Вообще открыт шелтер. ойбай о шайып кетеміз ғой кешек не жақсы ше таза не бүгін тасы састап вообще өзбеклерім бар өзбеклерім бар қызық кетеді давайте кет а Шелтер вообще қызық болады да. ау яғау қазір шаймай тұрайық қазірше біріншісін бастап алайық амалса адам кетіп қалады адам күтіп отыр саламат иә ашып Кім ашacak? сен Неше еді? 28 688 айт сен шайында тұрсың Менде ашық оқи бар, не болса сала. Болды, Илхам Илхам 28 688 білесің ғой ә? Болды қабылдаймын ғой. Кімді қабылдамадым мен маңайын. 28 Яғау, мафия сен қабылдамаймын бар керек. Өкпелеп қалғанда сен білсең жорам кеспен. Сұлтан сен бе? Сұлтан өзің сен бе? Қадың бе? Ассалаумағалейкум, брат. Қалайсың? Уалейкум ассалам. Не бір ауыз сөйлемейсің ана братчиктерге. Не зат анау? Күнде ары бері жақсы деп сыйлаған сайын вообще так үстіге мініп кетті ғой. Не дейді? Не зат? Өзің біліп тұрсың ғой кеше не деп жатқанын. Не зат анау вообще так дүниеде вообще үлкен ғой жасы балалардың. Жорасындай сөйлеседі. Бетіне күліп қараған сайын дым қатты ғой, дым слышка ғой енді. Түсіндірші соны. Кішкентай бала ол. Ол ары бері жақсы деп ойнаған сайын вообще үстіге мініп кетті ғой. Сөгіне ма? Қыз үлкен адамдар бар, ұятты деймін, түсінбейді ана. Братчики деп просто ойнайсам, вообще так дым слышкам да. Та өпкеледім өте кетіп тұрды, өпкелеген жоқ па, просто так. Ондай адамдармен жақын, вообще соқылсызсан да. Біртүрлі да о, вообще. Көтілде сөгіні ойнап өтті ғой. Ана, саламат кешегі. Кімді айтама? Мафияны айтама? Дым вообще да, слышкам. Дым слышкам кетіп қалды да. Сөгіні ойнап өтті ғой көтілде. Машатын болды, брат. Илхам, қаяқтасың? Илхам кетті, давай. Илхам болды кетті. Болды, бөлінген де. Давай. Я, жігіттер, прикол это бастата түсінемін, бірақ кішкентай бала қасыңа келіп сөгіні ойнаса біртүрлі ғой жігіттер, ә? Озат вообще көтер алғанда емес, бұратындай ғып ойнасын, біртүрлі ғой. Жігіттер, сіздерге уау-режим кіріп үлгерді, болмаса қарап отырсаңыздар қызық болады, қызық қылып комментарий өтуге қарай кетемін жігіттер. Жеге кеттік, уау-режим 679-04-58 жігіттер. Матч, так, ә? Вау, матч деймін, так. Жігіттер, любой жерде селасын, шекарасы болады, оға. Жаңа, бір еуропымыз. Түсіндір алмай айтқан. 679-04-58. Пароль, 1. Ойнап отты. Жақ отты ол адамға жақ. Ветка. Неден зөпір ба? Так. Жігіттер, уақыт қойдым, бірақ уақыттан алдым толып кетеді, білесіздер ғой, уау режим вообще қызық. Айттым ғой, мен айди тастап үлгермедім әлі. Басам кетті мұнда. Кеттік, let's go. Толып қалды жігіттер, көрдіңдер ғой? Кеттік. Айттым ғой жігіттер. Мына вообще қызық ойын болады. Айди ұлыма тастап үлгермедім жігіттер. Рахмет. Атты ма? Таң атпады. Өше. Қол болсын. Мақы, әмі атуар денсің. Шайып кетті саға. Шайып кетті айтыр жылаға. Дөрлерге ұқсап. Жігіттер, это вау-режим. 4-4, 5 раунд болу өтеді. Это Devil Hunter, 4-ші команда. Одан кейін Ice,
Rocky, Fire Winsmoke, no Fire командасы деп атайды енді. Бірінші команда Fire, төртінші команда Demon Hunters, Тиа топ 2-де, Rage топ 3-де, үшінші команда Марко, Rage, давайте. Тимеге ғой сөйледі. Да, жігіттер. Давайте кетіп. Что ты? Марко, аха. Котынқасы ойынды ойна. Марко деп ойындасам ба? Так. Не істеп жатсың сен? Марко. Зак, Кам, X9. Фрагер, Дуат Фрагер. Ну, айттым ғой бізде таза игроклар да бар. Баки Барнес. Вот, Зак Фрагер. Давайте. Rocky. 69. Это бізде жақында ойын көреміз, иә? Ай, ямала. Екінші телефонларыңыз бар ғой сіздің, иә? Қалай? Мен оларға тұрып жүрмін, жектен нагрузка етіп отырсыздар, мынау просынып шыдап істеп отырмын. Уақытқа істеп отырмын, монтажлауға лума уақыт жүрдім. Өзіңізді ойыңызды өзіңіз монтажласаңыздар, жігіттер, вау режим болсын, басқасы болсын. Четкий монтажласаңыздар, өзіңіз үшін, өзіңізді абыройыңыз үшін, жігіттер. Монтажласаңыздар, мен каналға тастап беремін. Четкий тонық қылып, Төртке бір, ебать. 69. TH. Ойбай. Султан это мына жақта. Екінші әмді төртінші командалы жерде өзің ойын тоқтапты. Winsmoke, Rocky, Ice, Barney, Winsmoke, Noak. Rage командасы басын түзуде. Ice қана қалды. Так. Ice аптышқа рубльгерма. Жақ, молотқа кетіп қалды. Rage командасынан топ-1. Бүгін ойнамайма жүрді. Стырма жоқ. Басып істеуетін. Параллель. Так. Вот шығарайымыз. Зона. Бани Барнес. Жақсы жайға салды. Бірақ туалетте адам бар ғой, шөтек. Байқап тұрмыз. Минус шөтник жақсы мүмкіндікті қолдан бермеді. Тио Марко айлануда. Тио Маркода шанс бар. Так. Айс командада? Да, Тио Маркос. Ойбай, за жеңнен айландым. Марко, не істеп қойдың. Айс, Роки. Казахов, Ильхам. Еба. Казах, четкий, да? Молодец. Қалай болған, түсінбедім. Уля, зода күтімей. Төрт команда, 5 игрок. Әлі қамдан, жақсылай. Екінші ғыл ұрат осында.
Это. Вот. Ну, так он бега. Так. Джеки Чан, Рыж Мафия, на, Райс. Весьма. Райс, типа вот это, Еба, мафия, на. Он бір игрок бар или. Ну, типа да. Так, роза. Так, житель, төртінші раунд. Розаков. Выбай. Тимурканы күтіп алды. Ракет. Рич командасы басын түзуде, жақсы елеп алды позицияны. Ал 4-ке 4. Бірақ Рич командасында 2 нок бар. Фул минус. Тел Фантерс. Топ. Так. 3-2 бар. Молодец. Ақырғы раунд. 9, 6, 3-2, 14. 20 килл. Екі килл общий командасы. Мияқта 13 килл. Мияқта 20. Так, нормально. Баки Барнес. О, маг.
Ебать, бля, ну, кетіп қалды. Прозаков. Так, вот свою тему Манчестер топ-1. Прозаков 2 пило алирок, но и Роналду не падает. Отличие, собственно, здесь, ну, топ-1 где? Все, игрыш, и поля. Шелтер, а это қалай? Так, қазіргі так, 6,6 66 бар. Let's go, жігіттер. Телеграмға тастамаймын оны, иә? Сіздер кіріп үлгерсеңіздер. Мынау уже 9 игрок кіріп барды. Деп кіруінен шапылып кете берсең, иә? Біле өзі, әзір ішіп. Ол деген режим ғой, продан кір, продан аз қап қоясың, ол сұрап отырамын деп қап қоясың. Мына details деген загрузка етесің, мына егер сенде карта жоқ десе. Братан, телеграмға тастаған жоқпын, тек ютубта это 16 игроктан көп адам қарап отыр, знаешь, 16 игрок смело кіре алады. Смело асып кірсін, тастамадым жігіттер телеграмға. Так. Ебать, мынау 362 мыңға жіберді жігіттер. Блядь. Үш жүз алпыс екі мың жіберді ғой. Бейсон қалай болады екен,
Жеге, кет. Бір күнде бір бүйрек жинаған жоқпыз ба? Да. Анау 362 мың болып кетті анасы анау. Ричард. Это мен шорлатайын деп тұрмын қазір. Именно стримді солай қарап отырған жоқ па? Бірше кетіп қалып отыр ғой. Бір 120 мың купон уақытын аламын. Айтпаққа. Так. Жеге, бір сағат қалып. Да, жейтер бір сағат қалып. Но, мен де снайпер қылып таярлап отырмын, бірақ олар оны ұйқылап отырыпты деп ойлап қалдым мен. Снайпер таярлап отырмын, но снайперіме қиналып қалайын тұрмын. Слышь, не, 60 мың атып қойған қараса.
No, kespeydi ekan.
Kel қатып жатыр ғой микро. Жігіттер қатып жатқан жоқ ештеңе. Кірсең кетіп қалды ана. Не істесем екен, а? 1 сағат 10 минутқа жетсе. Блять. Бля. Kel қатып отырған микро алды. Кімге? Не деген жігіттер? Барлығы жақсы емес па? 1 сағат қатып жатқан жоқ. Өзімнің стримді өзімге қарап отырмын жігіттер. Stats. Now. Анау брат, хиемет плюс алады осы алып болсам. Лейдер, қарекен, рахмет. Дұрысшы. Қылқам, ойнай бер. Алло. Здорово. О, Узбеков, салам алейкум. Балай. Бір шанс көремші, азғантай поддержка керек. Әліған болу керек, қазір қойып тұр. Мияқта шанс бар ма, жоқ па көрейік. Что там? Салам алейкум, жеге. Салам алейкум. Салам. Қандайсыз, жездер амансыздар ма? Жеге, ілтимас бар. Let's be friends. Можно мне ПП отправить? ПП. Чуть-чуть, куршка. Да? Держи. Aka o'zimizga ko'pi kerak, bratan. Ozgina yo'qmi? Ular mengina qarang, menikiniga qaranglar, yo'q. Menikiniga qaranglar. No'llama okajon, no'llama, bratan. Qani, kimsa? Скромныйmi? Qaranglar. Yo'q, meniga 240 mingga o'tkazdim. Esa yutyapsizlar-ku. Смело-ku. Почему вы меня кинули? Я же тебе отправил... Спокой, можно мне, Майк. папа? ПП есть? Спокой. Афганистан. Нету, братан. От души. Жігіттер арасы, сөйтіп жалынамыз енді. Арапларға жалынайық. Много маңдайым. Алло, брат, салам алейкум. Брат, Жатке, yaxshi. Nima gap sizlarda? yo'q, bir ozgina poplansa поддержка bo'lmaysa. O'zim ham so'ramoqchi edim. Qancha sizlarda? Hammasi. Limitda yotibman ham. Блядь, o'zi sizlarniki 9 ming-ku, hech nima-ku sizlarda. Menikiga qaranglar, men 360 mingga 240 ming bo'lyapti. Borisi tashlab beringlar. Boshqa. Meniku bu yerda 242 ming qilib tashlab. Abdusha tashlab beringlar, yigitlar. Bormi? Murishka, pop. 9 ming, 10 ming odamlar jilavatir, ебать, yeyolmayman ekan. 9 ming 10 bo'lsa, siz o'ylab qo'ysa bo'ladi. Deb qo'yadi. Emek sen, kim o? Platformasi bor komanda. Men tasdiqlamadim sizlarga. Алло.
Karşılıklı popülerlik atılır ama güvence yok. Alo, alo. Yalla habibi. Ananızın götünüz. How you papa? Popular mısın? I need a papa. Bro. Yalla habibi. Yalla habibi. Жігіттер, мына чаттың бәрі білмейді қараңдар. Прикол ғой ба. Кімнен сұрасам олар мен сұрамастан барды, менен сұрап жатыр ғой. Франция. Алло, Жеге, салам алейкум. Здорово. салам алейкум. Можешь? Можешь, пожалуйста, побыкинуть? Пожалуйста, мне мизу популярен. Да. Мне надо, мне надо тоже, брат. Тоже надо мне. Посмотрю мне. Мой популярность. Батл. Чего посмотрю? Посмотрю, это 42 тысячи. 400. Ебать. Можно мне? Куршка мне. Куршка мне. Соточка была. Киньте взаимно друг другу. Да Давай. ёпта, я бомж. Удачи. Давай я. Твиттер кімді көрсеңіз сондай. Не өкет, но. Жиге, конкретно это, бля, поддержка. Вай, кит аняқа. Несіге тастамадың ба? يعني كانت أمنيتي اللي كان رزيل الدوسر عربي سيكي من سارة بيرور يلا حبيبي. F4. Bro. IFC. Şimdi. Сөйлесші. Брат, бір сағат бар ғой, бір сағат. Енді жинеш. Біреулерді тапып қаламыз. Мен жесіп қылыстамам, да? Чего там? Здорово. Всем салам алейкум, узбек. What's your mouth? How are you too? Салам алейкум. Yaxshi savjetlar. Как? You speak English? Узбек, меня слышишь? Узбекше tushunasizlar-ku, yigitlar. Papa bormi? Papa Узбек. Узбек. يلا حبيبي يلا. Узбек. Habibi. Узбек, meni eshityapsizlarmi? Who and you? Fucking Papa tashlab bering. Ozgina kurshka. Bilan menda 240 mingda 360 mingga yutqazyapman. No, o'zim otaman, no, ozgina kerak bo'lyapti. كتبت جابر بلاد زايبال قليوردين زايبال قليوردين أما يورو Kirgiziy, bla, jamas. Buyursa, papa. Qirg'iz. زايبال قليزي بلاد بطاني بلاد табака нахуй سي بلاد تسنخفي. زابتني في الروت بلاد Kimga söyleyeyim? تسنخفي толпоёб. تامو Nega söyleyapsınız? Sal qayt. Эггандо. Ya, qo'taqmas. O'zingga Shishingda. O'zbeklar bor sonday qo'y. Алло. Ой, бать, какой-то эмуляторщик. Не играю, просто, братан, у меня смысл исправить. Короче, брат, чуть-чуть надо мне, папа, куршка есть, моржка, это, вот он, это. Посмотрю меня батл, бля. Да, чуть-чуть. Спасибо, бля. Есть что-то? Посмотрю меня, бля, 400 тысяч. 300 тысяч, и у меня 240 тысяч, его. Ой, бро, что там? Профиль зашел, что там фейерверки, что-то такое. Прям Пизда уши вообще, бьет. да, у меня аж ебало сгорело. Душа, бля, слушай. Что полностью это, Да какой нахуй от души заебало, тебе так мелочи накидал. Ой, то, что, бля. блядь, халява. От души, слушай. Угу. Подожди. Всё. Сейчас Есть. давайте еще порадую. Так, возьму, так, Ой, бам! бля, рахмет. Спасибо. Вот это мы тебя закинули, да? От души. Ну, давай, отдыхай. Казак и карка. Приятного тебе вечера. Ой, бля. Пока. Давай. Ха. Бля. Мне пайда бар ғой? Есть. Пайда бар ғой? Бля. Шеф, что там? Салам алейкум. Что там, мой салам? Что там? Шеф. Аман ба. Краса.
Да. Бля. Пиздец болатын. Ну сен айтасың сука қадап тастаған шығарсың иә? Қадап тастаған шығарсың иә? Не болды сен бірден батыл ойнап кеттің ғой. Қара енді бля 230 мен қадалып бірдірді ғой анасы. Қабылдай алмайды ма шешесі? Сонша қабыл істе тастады, но басқасы қабылдады не қылды. Но снайперға тайлап отпады, но просто, блядь, вообще слишком кетті ана. Бля. 60-ын тастап жібердім еще. Қазір аттың тағы ақырында атады. Да, мен де ақырында тайлап отыр едім, но вообще, ну басқа жақтарға hem айтып тайлап қойып қалдым. Но сол жақтан қарап тұрмай шешесі. Өл деген біреу екен. Оламыз я жетемес я, блядь, только 4 қой шешесі. Но 5-те бірақ ол ұтып кетсе мынандай 125-ін көп алады, ұтса егер. Аха. 5-ші уровень алады. Это только. Өзбектерде вообще пайда жоқ. Шықса маған атып беремін деп отыр ғой. Кім о? Ghost деген не? Бірде тұрды, популярностьта. Сөйлестің болса мен? Сөйлесіп отыр. Қазір сен мәсен ұттың ғой қазір таңда. Ұттың не болады? Не болғанда 4-ке өтіреді да 4-ке ма? Сен де таярлап отырсың ба? Қазір анау мәсен бір тастап жіберсе бизнес қой өзі. Жоқ. Тастамайды ол. Қалай тастамайды? Қарсы анау мумия анау етіп кешегі нені ашып кетті. Қалай ашып кетті? Мумияны бүгін алды ол. Кеше киіп жатқан жоқ еді, бүгін алды мумияны. Сондай ма? Кетіп пе ғой, бля. Арушен бәрі бар. Ну, ұлам. Енді қызалтқан бір шығар. Мағысып. Бля. Вертолет атты жерік бая. Вертолет атқыз жерік ба деймен. Тайын тұршыш. Білесің ғой, кімге тастатып. Сондай, сенде это нормальный бар ешпе или? 5-ші уровеньге барып қайтсам, нормальный паразитат шығар саған. Алдыңғы уақытында 10 раундта победа. Бля, мен де метром керек екен, шешесі қасапты. Алып біледі. Дұқты алды ғой, бля. Марко, рахмет, Марко. Короче, бұда ана UC-ге тастайсың ғой? Аха. Сол кез UC-ге тастаған кейінгісінде уже сен не қыла береткенде, апарып тастай береткенде анатарлар. Бля. Сөйтіп отпа. Господпен қалай сөйлеп жүрсем, бля. Қадымгідей орысша жазып отырмын, ана перевод бар ғой, ол арабский жазады, мен переводқа басам, ол переводқа басады, мен орысша жазам. Жа, көп білесің. Неше, бұлай сөйлесіп көрейін мен. Ала. Сөйлесіп көрейін бұлай. Дұрыс еді. Менде есі адам маған бойынша. Мынандай бар екен. Қалғаларым бұпыз. Бұпыям қалмаған шығар мен. 500 бұпыям жоқ. Болды ғой. Я таянып қойып но вообще, блядь, азық. Ойлағандай ұмай қалды ғой. Шешесі. Давай. Онда кішкентайды көрсейші. Бәрі сөйлесіп қойып ғой. Да. Ой. Жеге, бля. Қанша болды? 143 мың. 362 мың, да. Ну, бір 25 мың бар еді ғой, а? Да, не басатынды білмей қалдық па анасы. Жігіттер, это болмайды, болды, это матчтар осында.
Hello. اكسترا Hello, bro. Hear me? عندك مايك اكسترا Hear me, my friend. سوري وي دونت نيد مايك اهلا Алло. Салам алейкум, братья. Алло. Салам алейкум. Алейкум Слышно ассалам. меня? Как тебе, Чиги? Слышно. И, у меня чуть-чуть, в смысле, есть, братья, короче, чуть-чуть, куршка-муршка есть? Как мои соперники, 3000, как 300 тысяч, это у меня 200 тысяч, 200 тысяч 40, как, мне мало знаю. Куршка-муршка есть, братья? Популярность есть? Можно мне поддержать? Санок, Слышишь? флексик. Экстрим, или как-то у них считается. Короче, кидаешь флексику. Сколько флексику кидаешь, столько я тебя кидаю. Флексик как? Стример, что ли? Ну, Конечно. просто... Я тоже стример, я сейчас стример, брат. Стрим, привет. Бля. Да. Короче, флексику накинь ПП, я тебе столько же скину, сколько ты накинешь. Ну, мне вообще нет, брат, Люси или... Ну, отвечаю, но завтра отправляю. Брат, Сейчас нету. флексику ПП скинь, я тебе скину. Сейчас нету, брата. Ну, я... Бля. У меня вообще не остался, Молодец. Спасибо. У тебя нету ПП? Нет, вообще не остался, бля. А у меня есть сок. Бля. Молодец. Могу похлопать. Давай, до встречи. Света, пойду запасы сейчас. Живешь, жіберемо, а? Ой, бачиш. Салам алейкум. Habibi, yalla Arabika. Shekhalia. Kala. Where are you from? Bro, where are you from? Kurdistan? Nice, bro. I am from Karakal, Pakistan, bro. Have you, bro? I am. Bro. Karakal, Pakistan. Karakalpak, bro. Не Pakistan. Karakalpak. Yes, bro. You are from Karakal, Pakistan. Karakal, Pakistan. Kurde, як дакы. Habibi. Бляк, Даждь. Bro. PPS популярности. Надо мне. I need Papa. А як дакы? Yes, I need это. Winner chicken. I need Papa. I don't have any chicken. We need chicken too. Oh, gulga how? Who's gonna? Просто. Send me Papa, bro. I don't Please. have. Wallahi, I don't have. Oh, thank you. I like. Thank you. Okay. I love you. Man. Goodbye. Bye. Ben söylesem ama diyeceğim. Ya английский, русский білетілер жоқ па? Алып жүрген қасыма. Өлетін болдық па? Ну, это бүгінгі стрим қалай толсам ашынша. Қызық болсын. Давайте өзбектерден бір көремін. Неге? Салам алейкум, жеге. Бәке. Алейкум. Yaxshimisiz, жеге? Yigitlar, menga. Короче, menga nima kerak edi? Ozgina PP yordamlar kerak bo'lyapti. Kurska bo'lsa, yuboringlar. O 240 mingga 240 mingga 360 ming yutqazyapman. Zava, это menda bitta nima qoldi faqat. Nima edi? Zava qani? Bitta nima qoldi faqat. Davaga tashing. Besplatno nima qoldi? Bitta shu qoldi faqat. Yo'q, menda hech narsa qolmadi. Ну, ertaga tashlab beraman yigitlar, no, lekin ertaga bo'ladi.
Шейх, что там? Шейх, что там? Өлетін отты жала. Ну, бастапты, молодец, это. Что там, шеф? Жаздым, конечно. Там английский білесің ба не? Еплеп. Мынандай кезде білесің ғой. Ой. Короче, английский білсең, араб шақырып берейінші ше. Ой, біләші, ондайға және бере алмын жер. Жоқ, айтамын ғой, мен тастап беремін ғой. Білмеймін. Ой, кейінен тастап беретін болсам, сымнала қайта аламын ба? Ояқта қандай, не арзан бекен еді? Білмеймін. По-любому, любой бір мен арзан өтсе алатын болады ғой, егер үйрен алса болды. Тарта алсақ. Неге қайдан? Ексің қол отқан болсайды ол көті. Енді... Екінші аккаунты бар екен, ботский не? Содан өзіне ататыр екен да ол. Сонда қалай болды? Бізде оған жәрдем бере аламыз ба негізі? Но это оған да біздердің жәрдем істеу керек қой, қалай брат істейтін болсақ. Бля, совете победил жоқ қой сейчас. Нельзя? Так. Анамам аңылып жатқан жер ғана. Тағы да істей берем екен деп. 362 мың ба? 8 мың салуым керек. Көті қысылмайды ғой ананың. 8 мың саған адам тағы 8 мың тауып алады. 8 мың салып, ана машинада жүретін 267 мың. Açtırdı. 25 мың екен, 5 мың өтсе ғой. Мындай юсты үшін мен заты кеп тұрды өзіме. 25 мың қалды, бір еқласам болды. Стрим көріп отқан болса ол, өзі прям ұйықтады. Danke. Сен қосығыңды қоя ма кейінен? Нағосты қоя ма деме кейінен? Болмаса. Айтшы сен, мынандай, это мен оған четкий прайслар, четкий жазып береме оған, енді көреді, смело тастап, не болады, істей алатын болады. Сөйлесу керек екен жаңа көспен. Но енді көреді, мен сен алатын жағдайда смело, это английский ептеп білемін. Түсінемін ғой? Перевод ететін болсақ, бұл вообще жаз. Это оған жақсы тек бір ташқа кезде бір айтып. Мен кітап сөйлесіп қайтайын ба? Күйіпсейм мен. Сөйлем ала.
Şef söylesem o şeyden baba. Biz gelin kırık tekte. Давай. Так. Kızlar meselesi bacak var. Cihazık. Selamun aleyküm. Merhaba. Çözdüm. Kıyafet değil. Karakalpak mı ne? Cihazık. Karakalpak mı ne? Aleykümselam. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Çözdüm bля. Karalpakta oldum ben de çattım. Жоқ. Қарақалпақтың адамдарына не бар? Болды. Айран отырамын. Қылған қаралпақ болып отыр ғой. Бля, азғантай не керек болып тұрады? Жас, бля, папа. Бля, 240 мың 300 болып қой. Пушка болса лақтырып берсе. Отдушина. Компьютермен несін бассам, брат? А? Да, я ну, компьютерде көрдім ана. Ау. Я ойнай емес, но попой жинап отырмын. Но это снайпер. Ну, атаман ғой попой. Бля. Жас жасап берсе. Попой мушка болса. Мотик, сотик. А у вас популярность можете попросить? Кинуть можете? Бля, вообще не остался. Вы... Классик, бля. Подпишись. Бля, түркілермен вообще білмеймін ғой жете. Түркі. Векс. Маған нахуй жібересің бе? يلا حبيبي تيك توك نفكر مين عرفني ولا بقلوني ولا جلد كتيرمش Смачно. здорово жигит салам алейкум где не эмулятор шешесі қаша береді бар дейбі эмулятор екен өзім ұмытып кетемін ғой Голос дошли. Ой-ой-ой. Тихо. здорово жига здорово всем салам алейкум Ебать вас тут. На это. Нахаслилась. Ну. жига вот так бля что там жігіттер қызып кетеді па бля мына тунис па не байрақ қойған ба салам алейкум салам алейкум Hello. как ты Hello. right now привет Bro, please Albania leave yeah, nice у меня from Каракалпакистан bro Hey, bro. Каракалпакистан Albania nice. Не Пакистан no Каракалпакистан Brother. bro ага Give me one chicken free, bro. Please. okay set me Free, bro. are you set me Please. what are you set me Bro. TPF team Give me 5 chicken free. okay Motor, Okay. bro, Okay. motor. okay Motorcycle. Give me. okay No, me, give me. where Me. Not me. where has Can you give me? туама қазір popularity, қарап тұрың қазір туама қазір жоқ қой бля сөйтіреді бұларым Сабыржанов Mana.
Jo'dan. O'zbekning kuchini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Brat, пожалуйста. Free hoji iltimos aka, sizda paplar bo'lmasa men boshimni kesib yuboraman. Lekin paplaringiz bo'lsa ham tashlayvering aka. Kesaveringlar. Hoji aka, Kesaveringlar. Yo'q, da. Kesaveringlar. No, shunday krujkalar bor. Yetasizlarda bormi? Tashaveringlar. No, menikiga qaranglar. No, menikida yutqazmayotgan bo'lsanglar kerak. Bilan menikiga qaranglar. Ikisi. bu ini bu aka dahshat ekan. Давай. Yigitlar. Да. Yigitlar bor bo'lsa tashaveringlar. No. Yaxshi bo'ladi. Voy inini eri, biz qachon unaqa yigitamiz? Yetasizlar. No, ertadan bo'lsa, no, sizlarga ham podдержка qilaman, durust javob qo'yib. No. Bugun gap qattiq podдержка beraveradi. Qattiq uni. Agar 40 minutlarga chat o'tsangiz yig'ib olishingiz mumkin. Streamdaman-da. No, streamdagilarda ham qolmadi. Aka uprazikka va prezda tovuqcha tashlavering 5 ta iltimos. Yutib ketsan aka. Qancha bo'ldi ana? Qarang mana o'zingiz. 2400 va. Voy bilan. Hech nima qilmabman mendan, bitar. Gaplashamiz. Xotyapmiz, savatda motik. Yo'qmi? Olmagan. Bo'pti, gaplashamiz. Hoji ana ko'rsatyapti hoji aka. Voy, hech nima qilmabdi. Hoji aka. Ayva. Hech narsa qilmabdimi sizlar? No, жите o'zbekcha qilma, ishini yomon, ya. Tezroq tildan. Hozir o'lib bitarman qancha. Assalomu alaykum, jigit. Здорово. Валейкум ассалам, брат. Как тебя? Нормально, а у тебя? Откуда вы? Я из Чечни, брат. Вау, найс, бля. Мусульман, да? Честно? Да, конечно. Да, я тоже. Но есть, братан, популярный МНС. Ты чё, бля? А сколько я сейчас кину? Окей. Бля, от души, просто. Мне 100 000 надо, посмотрю. Тебе еще 100 000 надо? Да, посмотрю это. У меня 240 000. И мои соперники 360. Можно я с Мотикс, Сотик? Откуда вас? Я отправлю тебе тоже. вертолеты закидываю. Вот это давайте я тоже подарочки дам. Бля, в душе, спасибо. Дам. О. Еба, проза. Братишка, я тебе так скажу. Этот парк веселья зайди, там лучше, если что, обменивайся или просто скажи, что ты проебываешь жестко. Я так за 10 минут нафармил 12к. А можно нафармить так. Это сколько? Что, сколько? Ну, фармить парк веселый. Типа, смотри, парк веселья, знаешь, что такое? Да. Заходишь туда, просто подходишь к людям, типа, и говоришь, накиньте популярности, что, ну, ты что проигрываешь жестко, прям 100 000. Чем не жалко, скажи им что-нибудь. Я так за минут 5-10 поднял 17 000 популярность. Спасибо. Слушай, я первый раз слышал это. Удачи. Не. Бля, жігіттер көрдіңдер ма? Парк веселый кір деді, это, бля, менде настройка деген батышып бара жатыр ғой. Не возьмешь, это другой режим повторит. Димас и потом. Шефтің 40 қойтек, бұрзат деп. Бля. Шеф, андай дейді ғой? Что там? Микрофон, ма?
Бля, жаңағы чечелермен не қылып қалдым. Чечелермен түсіп қалдым. Жаңағы ПП тастап берді Адушиннан. И маған андай заттарды айтты ғой. Парк веселойда іздеуге болады деді ғой. Бля, бля. Парк веселойда айланып қайтамыз. Потом жеге. Саған не жоқ ондай? Саған не жоқ? А? Отып бараттан сынада жинап аттан іш пісіп кетті. Нешінші сенде? Пока. Еккенсің ғой, төртіңмен смел екен ғой сенге? Бізде стример емес. Болады ғой. Ефілеп оны 10 мыңды жинауға болады ғой, хотя бы, бірақ нормально. Но шех мынандай қылып бола ма? Шех мынандай қылып бола ма? Аз мынада мен ұтылсам аламын ба, алмаймын ба? Сен қанша алдың кеше ұтылған уақытында? Мен ба? Шех. Ұтылған уақытында қанша алдың, шех? Поражение 14 плюс алдым. Нешеге ұтылдың? Сен сондай разница ұтылдың, иә? 147 ма 271 ма. Почти мега деп ғой шешесі. Қаруыңсы 100 мың қуатқан емпе. Бля, мала ұтылсам, көтім ашы деп шешесі. Көтім пар көзі қалам көтім бар. Сілер қалдыңлар, видеода қап қойдыңлар, Молодец. Че там, не волнуйтесь? Kimdir biliyorsun? Öyle. Адам бар ма жейсің? Ешкім жоқ екен. Ешкім жоқ қой адам не еді. Адам алмасып бола ма еді. Мына мен тұрған немде ешкім жоқ қой. Парк солай. Мен тұрған популярный. Papsel, sağa baktan ışığı batıptan hemen internet ellere. Қораға кіріп отыр десе. Вообще. Bak kırıp bitti. Парк ішіне кіріп кеттім. Бля, адам жоқ па? Менен басқа ит жоқ па? Hem papsel işine vardı. Жаңағы талабым жақсы ғой. Terbiyesini içine koyuyor. Тәй, өсек тұрайық. Беске шеген. Валя. Бугать. Так, блядь. Здорово. Я это.
Azizbek, assalomu alaykum Azizbek. Allosin, Nuray. Voy, menga ham popa kerak. Bormi sataja ber? Ayris. Menga ham popa kerak. Thank you. Şöyle. Elos. Popa bormi? Nuray. Telefon o'tirib. Lobby haqqa o'ynasa bitar. Danka o'tib hisoblasa danka. Siz qizning suratini qo'yib olasizmi? Baby. No. Smile. Hi. Lobby olmaydi Razak. Emulator. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelmagan Jonistonni. Shukr. Yaxshi. Qandaysiz? Zerikishlar bilan o'zida. Yaxshi. 38 ga ular Ha. Yigitlar, popa bormi? Sizlarga kerak. Popa yo'qmi? Murska. Shu yetadi. Populyar o'zimiz ham yo'g'onmiz aka, lekin samandarga qo'lingizdan kelsa tashlab bersiz, besplatno namlama pulchka bo'laman. Bular bunaqa bor, hatya bunaqa tashlab yuboringlar. Men tashlab qo'yaman. Bunaqa tashlab qo'yinglar. Hatya anavi hatya besplatnisi bor-ku, shuni tashlab yuboringlar. Shu besplatniyda yoki bizda ham Shu Celebro, hammasi nol bo'lyapti. Odamlar menikiga qaranglar, meniki. Qanchaga yutqazaman. Qani bir anqa yetish joyi. Yana manzara 3 minutlik manzaralar kelyapti. Yoki sizga. Так. Sizlar. Если yutasiz. Почти 100 ga yoki adashmasa. Oka buni UC bilan hal qilmasiz zaten hozirgi paytda hal qila olmaysiz oka. Turman. Ko'pda gaplashamiz aka. Halo aka, joningiz sog' bo'lsin. Shunday o'zbeklar jo'pchayib yuribdi, normal. Ayrimlar bor-ku, biletni olgan zamon. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. وعليكم السلام. قدر خبز يجونك الجور. حبيبي مو في شعبية والله. Where are you from? How are you? Where are you from, bro? سبور بلوتي لازم. كان لازم. What? بيقدر كم. gift bro gift. Chicken war. تايري. Chicken. Gift. I need тоже, bro. Chicken meeting. Send me, bro, chicken. Chocolate. Look me, bro. Look me, my bottle. My bottle. My bottle. No, I have not, bro. chocolate rawan ko cake English ke sawai. For fruity chicken. Send me chicken, bro. Send me chicken, bro. Send me. What? plan. Uday lemna wadi wa khuda. Okay. Thank you, bro. Go bro me. Let's go bro. Qorqqanlar bildi ya. O'lidim bo'ldi.
Assalomu alaykum. 5 минут когда останется? Не, не сможете 5 минут писать. Qarabaqsan. Qalay, yaxshisan? Что? Ты казаки, да? Казаки, да? Я. Қазақша сөйлегенде, түсінеміз ғой. Қарақалпақстан. Қалайсыздар, амансыздар ма? Қарақалпақстан. Маған сен көмегің қарақалпақ. Так. Сен көмегің керек болып тұр. Қандай? Популярность жібере аласың ба? Менде это бір көңілдісі қалып, болған. Қанша сіздерді? Бесплатно көрсе жібере сал. Да. Жіберем. Болған, содан артын мен де сол популярность жинап жүргем. Сол, хотя сен де уақыт өтсең, жақсы болады. Қанша сіздерді? 96 мың ба? Үй ұтылатсыз ба айтты? Ұтылатын дегенде қорқып тұрмын. Такое чувство, будто самолет жіберу мүмкін сияқты. Ну, таяланып отырсыздар ма? Хотя вряд ли. Таяланып отырсыздар ма? А? Таяланып отырсыздар ма? Енді, на всякий случай таяланып отырсыздар ма деймін? Мен Тайынып отырсыздар ма деймін? Егер жіберіп қойған жағдайда. дайын? Да, дайын. Жерде талабы. Дайын отырсыздар ма? Пока что мен кішкене жинаймын. И если вдруг жетпей жатса, этот лақтырса, мен де лақтырамын. Да. 2 минут қалған уақыт тұрады ғой. Объективі популярность спор ма? Хорошо, сөйлесеміз. Мен де қойған жоқ. Менікі 240 мыңға 300 болатын. 300 мың. А сен неге соревноваться етіп жатсың? У тебя же это ПК-2. Ну, күтте болсам көрейік. Өзі кеше жақында ғой кіріп басылған. Көре берейік. Қалмайық, жұрттан қалмайық. Қызық қой ол да. ПК 5 па не сіз ба? ПК 5 пен сөйтіп. ПК 3 екен ғой, ПК 3-те 3 осындай не қарсылас тап болды ма? У него этот ППшка закрыта. Цифру будто закидывали самолет. Нет, открыто. Он открыл. Давай, удачи, Лиара. Машинку закидывали. Так. Жеге. Қызға күйдірді, я? Салам алейкум. Салам алейкум. Как ты, братик? Ничего, все хорошо, самка, брат. У Нормально. тебя есть популярность? Я просто проебываю жестко, блядь. Бля, у меня. Мы ты тоже не кидаем. Нет, у меня нет, просто так есть бесплатный почти. У меня. Можно мне отправить? Мне только это бесплатно. Хотя бы бесплатно. Да, бесплатно там осталось. Ну, можно мне, братик? Отправлю бесплатно. Мне тоже. Да, мне тоже надо. Отправь мне, думал, хоть есть бесплатно. Привет. Да, блядь, ну пошел ты нахуй. А? Да я не тебе. Спасибо. Алло. Думал, мне отправить меня бесплатно. Алло. Бля, мне Али, лимит. накидай, пожалуйста, Димону. Я тебе скину. Давай, кидай. Завтра кому-то так же надо, да? Че? Салам алейкум, Егита, қандайсыздар? Алло. Yaxshi ма? Салам алейкум, брат. Қандайсыз? Yaxshi, shukr. Qandaysiz? Аман шүкір. Qayerdasan bu? Qayerda aksenti? Qayerda aksenti bu? Yo, originalda kim aytyapsiz? Safiya o'g'il bolamisiz, qiz bolamisiz, opa? Qiz bolami? Ha? Ovozingiz tortmayapti. Yigitarmi? Ketadi. Nima qilibdi? Bu o'zi, Safiyani o'zi. Tufga sпрос qiladi. Bolam ovoziga o'xshayapti, ya vaxuy. Jaz Yigitasiyam Jazku. No, Jaz Yigitar. Bля, menga to'piga zarur bo'lyapti, bля.
Ну, курсқа бесплатный болса ham yetadi. Qayda ko'rasiz lan? brat, Ha, bizga ham kerak. bo'ldi, bесплатный bo'lsa ham buni tashlab shuni almashib ketaveramiz. Ну, menda shu bесплатный qoldi. Tashlab beringchi. Да. Siz ham tashlab beringlar. Onang ketdi. Hozir aka. Сейчас. Sekundamir. Jasur o'lib qoldingmi? Nima qilding? Brat hozir anaqasiga qarab, Bля. hayron qolman. 1 million so'rab suribdilar. Bля, meni bесплатный ham ketmay qoldi siz. Yo'q ana. Yes, qilamiz. Assalomu alaykum yigitlar. Что-то счет не тою. Bilasiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz yigitlar? Akam ko'rib olayim. Yaxshi. Nima qilyapsiz? Yigitlar, bu popa kerak bo'lyapti, bormi? Tugashini kutyapmiz aka. Да, shuka. Yo, bесплатный nimalar bo'lsa tashlab beringlar yigitlar. Bесплатный shu shuni o'zi yetadi. Menga ham bilan. Бесплатный bormi? No, ya extractionga. Marshal Solar konservatsiya. Aka o'g'il bolasi aytaman, BPS вообще yo'q. 150 Ya. 100 qolgan. Mana konservatsiyani shu oxirni kutibmiz. Bo'ldi, no, бесплатный bor-ku, bесплатный bor-ku, shuni tashlab beringlar. Hech kimda topilmaniz qolmaganda bugun oxirgi kunligiga hamma so'rab tugatib yuborgan. Да. Besplatniy bo'lsa bemalol. Besplatniy yo'qda, только 100 ga tashlayman. Unaqa narsa qolmagan menda. Menda limit to'lib qoldi-da, bile. Да, limit to'ldi. Ana shu yomon lekin. 23 ular ham tashlayapti. Ular ham 8 talikdami deyman-da, maydalab tashlayapti. Ha, men battle detsam hali pul chiqaradigan populyar berar ekan. Manda bir nima dedi Zahiba? Manda Sizda ham limit tugayapti-da. Limit tugayapti-da. 15 dan ko'p odam tashlamas kerakda. Bla. Biz uxlayman. Ketdim. Bla. Shayx cho'tam. Tishna. Пиздец. Ya. Potskiga olib yesatib ko'rsatib qo'yib kerak pa deyman. Ya? Populyarnistam javob qo'yish kerak-ku. Senga bla, avvalsa senga bla laqtirib tursa bizdesiz. Qanaqa o'zi baqtirib yuraymi? İnşallah poker şirkin bile var. Bunda bir Bir altı koçka qancha yuz hesab berasan? Qanday? Koçka qancha yuz hesab berasan? No, ertaroq aytganda tayyorlab qo'yapman. Mana zalota bankrotda deydi. Ayta, bilaga san bir yurib oladi, no'xtatay. Che. Qarasa mag'anda kir. Tema podarkaga kir, tema podarkaga. Tamam. Da. Bir yurib bo'ladiz yo'qmi? Ya bo'lmaydi degan. Bo'lmaydi degan. Algan patroklarni. Ya, menikini ko'rdim. Как будто жіберіп болатындай. Algan patroklarni. Да, таярлап қойған жеті бар ғой енді соған басқа қылған нәрсе отыр. Блядь, балалардың минетін ойлап отырған ғой. Сонша кеткен болармыз. 125 мың, 5 мың есе керек болып тұр енді. Тегін тұрған кез ақша бересің тек. Уже говоришь, 5 минут снимать.
Менде конкретно былай шundan көп бар да негізі. Жаңа мына 75 мыңға ораймын деп отырмын ба? Анаған ұрсаң, блядь, лучше маған да sok. Арзан. Бля, анаған еще анаумен тірескенім анаған пайда берді ғой, бля. Пиздец плюс аламын енді ана. Пиздец қалды. Ербаман ба еще? Бәрі затын жасап кетті ма? Кеше Airphone жасап кеткенде болып тұр басқа. Ну, Ербаман. Оннан жинап келдім ғой жесе саған. Оннан жинап келдім ғой. Араб, түрік па, турист па, шечен, орыс, өзбек. Бәрі мәселесі келді. Оны стрим өшіреміз. Ебать, что там?